көңілім аймалаған, жайна достар, жайна далам, жүрегі нәзік ғажабым, қарапайым қазағым. Ассалаумағалейкум. Қызу еңбекте белсенді болу үшін таңды көңілді қарсы алу керек дейді. Дәл қазір Бүркіт пен Айшаның орындауындағы әсем ән көңілдеріңізді көтерді емес пе? Иә, Данияр, және де сондай ерекше көңіл күйді тек біздің бағдарлама еліміздің басты арнасындағы Таң Шолпан ғана сыйлай алады деп ойлаймын. Келісесіздер ме? Әрине, Назерке. Дұрыс айтасың. Солай ғой. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, біз бастаймыз. Біз өздеріңізбен қайта қауышқанымызға бек қуаныштымыз. Армысыздар, амансыздар ма? Аптаның үшінші жұмыс күнінде істеріңізге береке тілейміз. Ал қазір бүгін көрсетілетін бейне сюжеттер топтамасына қысқаша шолу жасап өтсек. Ұршық иіріп, жүн тұтудың ғасырлардан қалыптасқан дәстүрін білгіңіз келсе, бүгінгі ұлттық өнер айдарын тамашалаңыз. Бүгін белгілі ақын, қоғам қайраткері Нұрлан Оразалин мырза студиямызда қонақта, мәнді де мағыналы сұхбатты өткізіп алмаңыз.
Таң шолпанда жаңа есім, жаңа дуэттің орындауында жаңа ән. Назар салуды ұмытпаңыз. Елордадағы туристер ең көп баратын мәдени орындарды білесіз бе? Үздік бестікке шолу жасаймыз. Бастарынада таңғы эксклюзивті тұсаукесер. Құрғалып қалмаңыз, кеші Айбек Бекбосын жаңа туындысымен студиямызға келеді. Мінекей осындай қызықтарды бүгін назарларыңызға ұсынамыз, сондықтан да ұлттық арна қосулы болсын. Енді Астананың 20 жылдығы емес пе бейіл? Иә. Yeah. Астананың 20 жылдығына орай салт аттылар сапарға шықты. Астана Ұлы Дала Елордасы атты экспедиция Ақмола, Павлодар, Қарағанды облыстарына қарасты Бұйратау, Баянауыл мен Қарқаралы ұлттық саябақтар арқылы өтеді. Турдың жалпы ұзындығы 600 шақырым. Бұл топтағы ең жас қатысушы 14 жаста. Иә, ұлтымыздың ұясы қыран елдің тұғырына айналған елордамыз биыл 20 жасқа толады. Шағын облыс орталығынан алып шаһарға айналған Астананың бүгінгі келбеті адам танымастай өзгерген. Қалаға келуші туристердің саны да күн санап артып келеді. Еліміздің бас қаласына келген немесе келуді жоспарлап жүрген біздің көрермендерімізге келесі бейне үзікті көруге кеңес береміз. Қаладағы туристер ең көп баратын жерлерге шолу жасаймыз. Көрейік. Карль Тибу мен жолдасы Пьер қазақ елінің астанасына алғаш рет сапарлап келіпті. Алдымен немерелері 2 жыл қатарынан елімізге саяхаттады. Олардан естіп білген соң өздері де келеміз деп шешкен. Екі зейнеткер уақытын саяхатқа жұмсайды екен. Қазір Бәйтеректен келе жатырмыз. Өте ерекше салынған. Байқағанымыздай қала ішінде зәулім ғимараттар көп екен. Бір аптаға келген едік. Басты нысандарын аралап үлгереміз деп жоспарлап отырмыз. Содан кейін Канадаға қайтамыз. Агасиит Мамиш Сады Бакуден келіп отыр. Бірінші курс студенті білімді қазақ елінде алуды жөн санапты. Ағылшын, орыс және әзербайжан тілдерін жетік меңгерген. Елорда қонақтары алдымен бас қаланың символы Бәйтерекке барады. Маңайынан ұзын сонар кезекті жиі көремін. Экспо қалашығы да туристер ұнататын орындардың бірі. Ал Каролина мен Валдек Камбовскилер 3 күн бұрын Польшадан ұшып келді. Қала ішін асықпай жаяу аралап шығыптан. Туристер осыған дейін Алматыда болып табиғатына тамсанып қайтыпты. Күйеуім екеуміз Қазақстанның барлық қалаларын көргіміз келеді. Табиғаты көз тартарлық, көрікті жерлері көп екен. Автотранспортты онша ұнатпаймыз, көбіне жаяу жүреміз. Шаршасақ осылай аялдама жасап тынығамыз. Патрик Смит пен Джулиан Голдман Американың Нью-Йорк қаласынан достарының шақыртуымен арнайы келіпті. Қазақ тойына қатысқан америкалықтар халқымыздың дәстүрлеріне тәнті болғанын айтты. Астананың архитектуралық жобаларына да жоғары бағасын берді. The National Museum. Ұлттық мұражай мен Хазрет Сұлтан мешітінің ғимараттарына барып үлгердік. Елге келетін туристер дәл осы нысандарға бас сұғу керек деп есептейміз. Туристер жыл өткен сайын көбейіп келеді. Қаланың танымал әрі көрікті нысандар тізіміне шетелдік меймандар, Бәйтерек, Хан Шатыр ойын сауық орталығы, ұлттық мұражай, Хазрет Сұлтан мешіті мен Экспо қалашығын жатқызып отыр. Былтыр қазақ еліне саяхаттап келген туристердің саны рекордтық көрсеткішке ие болған еді. Осыдан ақ отандық туризмнің дамып келе жатқанын аңғаруға болатындай. Және де отандық туризмнің дамуына сіз бен біз де құрметті көрермен өз үлесімізді қосуға атсалысайық дейміз. Алда демалыс, жаз уақыты енді барынша тиімді өткізуге тілектеспіз. Білесіздер ме, Таңшолпан бағдарламасы жаңа байқау жариялады. Теледидар алдына жақындап, оның шарттарын тыңдап алыңыздар. Шарттары қарапайым. Бірінші, Инстаграм әлеуметтік желісінде менің Астанам тақырыбында 20 сөзден тұратын пост жариялауыңыз қажет. Мәтіннің форматы мен жанрына шек қойылмайды. Қиялыңызға ерік беріңіз. Екіншіден, пост 6 маусым мен 4 шілде аралығында 20 жыл 20 сөз хэштегімен жариялануы қажет. Таңшолпан TV парақшасында белгілеу міндетті әрине. Үшіншіден, байқауға кез келген жастағы көрермен қатыса алады, ескере жүріңіздер. Төртіншіден, 4 шілде күні ең көп лайк жинаған посттар іріктеліп, арнайы құрылған комиссия жеңімпаздарды анықтайды.
байқау жеңімпаздарын бағалы сыйлықтар күтіп тұр. Жеңімпаз болуға асығыңыз, құрметті көрермен, белсенділік танытыңыз дейміз. Дәл қазір арнамызда жарнама, кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Алыстап кетпеңіздер. Тікелей эфирде Таң Шолпанды тамашалап отырған барша көрерменге қайырлы таң. Бүгін 13 маусым, күн сәрсенбі, сәтімен келсін дейміз. Құрметті көрермен, сәрсенбіде өздеріңіз жақсы білесіздер, Таң Шолпан бағдарламасында ұлттық дәстүрге байланысты айдар бар. Студиямызға арнайы меймандарды шақырамыз. Бүгін біз қазақтың қол өнеріне байланысты меймандарды шақырып отырмыз. Ортаға салатын ойларыңыз болса, сұрақтарыңыз болса, атсалысыңыздар дейміз. Иә, құрметті көрермен, бүгін 13 маусым әлемде қандай оқиғалармен ерекше есте қалды деген біздің жаңа атаулы күн айдарымыз бар. Расында да бүгін тігін машинасының күні екен, яғни жеңіл өнеркәсіппен айналысатын азаматтар бүгінгі күнді өз кәсіби мерекелері ретінде атап өтуге болады. Себебі 1830 жылы Томас Сент ағылшын өнертапқышы тігін машинасын патенттеген болатын. Сонымен қатар бүгін 13 маусым Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері Денис Теннің туған күні. 25 қыран шығатын самғап шыңдарға, мойымас тіпті тосыннан келген сындарға, тербете білгін жердегі бақыт желкенін, жүректің отын ұсынып келер жылдарға деген өлең жолдарын Денис өзіне арнаймыз. Денис Тенді 25 жасқа толуымен шын жүректен құттықтаймыз. Денис Тенді ата-анасы бала кезінен бетінен қақпай өсіріпті. Соның арқасында спортшы мәнерлеп сырғанаудан өзге теннис, акробатика, таеквондо, карате және жүзу сияқты спорттың бірнеше түрімен шұғылданыпты. Тіпті хорда да ән салған, бірақ жанына жақын мәнерлеп сырғанауды қалайды. Денистің бүгінде жеткен жетістіктері бір төбе. Астанаға келген Денис Теннің шетелдік әріптестері спортшыны бүгінгі төл мерекесімен құттықтап, жылы лебіздерін білдірді. Денис, туған күніңмен, бар жақсылықты тілеймін. Ең бастысы денсаулығың мықты болсын. Әр қашанда осылай өз арманыңа қол жеткізе беретініңе мен сенімдімін. Happy birthday, Денис. Денис, туған күніңмен. Денис, туған күніңмен. Денис, біз сені құттықтаймыз. Жылы қарсы алғаныңа рахмет. Денсаулығың мықты болсын. Әр қашанда осындай мейірімді қалпыңда қала бер. Келесі олимпиадада сені күтетін боламыз. Денис, бүгін сенің қасыңнан табылғаныма қуаныштымын. Сен биік шыңдардан көріне беретініңе мен сенімдімін. Сен арқылы Қазақстанға келіп отырмын. Туған күніңмен біз сені жақсы көреміз. Денистен Қазақстан қысқа олимпиада тарихындағы мәнерлеп сырғанаудан тұңғыш жүлденің иегері. Жастайынан конькиді сергеткен Денис бүгінгі күні әлем мойындайтын мұз айдынында өнер көрсетудің қас шеберін айналған спортшы. Ендеше біз де Денисті туған күнімен құттықтап, қаншама белесті бағындыруына тілек білдіреміз. Денис, туған күнің құтты болсын. Хакім Абай туғанда дүниесігін аша дөлең, өлеңмен жер қойнына кірер денең. Немесе Мұқағали, бүгін менің туған күнім ой бәләй, мына адамдар неге жатыр тойламай деген еді. Тағы бір өлеңінде Шәкәрім бабамыз анадан алғаш туғанымда жыладым неге дыбыстап дейді. Демек дұрысы туған болғаныма, бірақ неге туған күнді бүгінде туылған күн деп айтып жүрміз. Туған ба, әлде туылған ба? Дұрысы қайсы? Сіз білесіз бе, құрметті көрермен? Кез келген халықтың тілі сол ұлттың аса қадірлі құндылығы саналады. Заман озған сайын өзгеріске түседі, жаңғырады, жаңарады. Көптеген сөз түрлі себеппен қолданыстан шығып, жаңа ұғымдарға сәйкес жаңа сөздер қалыптасады. Десе де ауыспалы мағынада қолданылатын кейбір тұрақты тіркестер арасындағы талас тартыс тоқтаған емес. Мысалы, туған күн бе, туылған күн бе? Қасиетті Құран кітабының Ықылас сүресінде Алла Тағаланың сипатын суреттейтін ләм ялид, уәләм юләд деген жолдар бар. Қазақшаға аударғанда ол
тумаған және туылмаған болып шығады. Міне бұл дүниеге келу мен келтірудің екі түрлі процесс екенін аңғартады. Әрі қазақтың тілдік қорында бұрыннан бар, жадымызда жатталған сөздер екенін білдіреді. Ендігі мәселе ана тіліміздің үндестік заңына және тарихи жазба деректерге сүйене отырып дұрысын табу. Кейбір адамдар туылған күн сөзін қолдануына байланысты туған мен емес, анам ғой, мен содан туылдым деген уәжді алға тартады. Ал қазақ тіліндегі ереже бойынша ұл деген ырықсыз етістіктің жұрнағы етісте қимылды білдірмейтінін ескере бермейді. Тіпті соңғы екі ғасырда таңбаға түскен кез келген тарихи әдеби шығарманы алып қарасаңыз да, адам баласының өмірге келуіне байланысты бұрын соңды туылған тіркесі қолданылмағанын байқаймыз. Мысалы, Хәкім абай туғанда дүние есігін ашады өлең, өлеңмен жер қойнына кірер денең, немесе жас қартаймақ, жоқ тумақ туған өлмек деп жырлайды. Ал Шәкерім қажы туған жан өлмек тағдырға көнбек деген. Махамбет батырдың атадан туған аруақтер жауды көрсе жапырар, немесе туған ұлдан не пайда қолына найза алмаса, атаның жолын қумаса деп келетін жыр жолдары бар. Сонымен қатар туылған сөзін қолданудың үлкен қателік екенін халық жазушысы ғалым Мұхтар Мағауин де растап мақала жазған. Туылған қазақ тілінің табиғатына жат, түйеден түскен емес, жер астынан жарып шыққандай сұмпайы сөлекет сөз. Бала өз еркімен өзінен өз тумайды ғой. Туылады, анасы туады. Сонымен туылған жүрген жерде сауат та, түйсік те жоқ. Қарағасқа надандық қана бар. Ең сыпайы сөзіміз деп біліңіз. Жоғарыда айтылған деректер тек туған сөзінің қолданыста болғанын құптайды. Тілден береке кетпесін десек, тарихқа негізделген танымдық деректерді негізге алғанымыз дұрыс болады. Иә, туған күн демекші, бүгін мемлекет және қоғам қайраткері мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Нұрлан Оразалин ағамыздың туған күні. Қысқасы, Нұрлан ағамыз бүгін Таңшолпан төрінде сұхбат береді. Егер сұрақ қоям десеңіздер, мархабат, хабарласыңыздар. Сұрақ немесе құттықтауларыңыз болса, ел ағасына айтар, хабарласыңыздар, біз күтеміз, біз тікелей эфирде екенімізді ұмытпаңыздар. Енді таңғы сауалымызды, дәстүрлі сауалымызды жолдайтын уақытқа келдік. Соңғы рет кімнен және қашан кешірім сұрадыңыз? Жалпы кешірім сұрай аласыз ба? Өзіңіз қаншалықты кешірімдісіз? Бүгін осы тақырып төңірегінде ой бөліссек деп отырмыз. Хабарласыңыздар міндетті түрде. Бәлкім әлі күнге дейін кешірім сұрай алмай жүрген жаныңыз бар шығар. Сондықтан бүкіл дүйім жұрттың алдында, қазақ елінің алдында кешірім сұрауға мүмкіндік бар. Иә, арасында әлеуметтік желілердің пайда болуы менің ойымша осы мәселеде бір кереметтей өзінің үлесін қосып жүрген сияқты. Себебі әлеуметтік желіде соңғы бірнеше күндерде барлық қолданушылар жаппай бір-бірінен кешірім сұрап жатыр. Әрине, ол бір жағынан өте дұрыс. Себебі кешірім сұрай білген адамның жүрек түпкірінде ізгі сезімдер бар деген сөз. Құрметті көрермен, атсалысыңыздар, хабарласыңыздар. Тікелей эфирдеміз 72-72-22. Бұл біздің байланыс нөміріміз. Астана қаласының коды 71-72. Ал енді дәл қазір біз кезекті шағын жарнамаға берейік. Одан кейін өздеріңізбен қайта жүздесеміз. Алыстамаңыздар. Иә, қымбатты көрермендер, жарнама уақытында біздің студиямызға келіп жайғасқан меймандарымызбен таныстыра отырайық. Өмірлік таңдау жобасының жетекшісі Дәулет Әждармырза, сонымен қатар Самұрық Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорының менеджері Айнұр Қоңқабаева бүгін біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, сәлеметсіз. Қош келдіңіздер. Жобаның ең басты ұйымдастырушылары және демеушілері ретінде Айнұр ханым өзіңізден сұрайық. Өкіл ретінде келіп отырсыз. Самұрық Қазына Траст ұйымдастыруымен өмірлік таңдау жобасы жүзеге асты. Бұл жобаның мақсаты, миссиясы, жалпы нәтижесі жайлы да айта аламыз ба бүгінгі күнде? Әрине, жалпы Самұрық Қазына Траст қорының осындай жобаны қолдауының басты мақсаты қазіргі таңда бізде жастар арасында, яғни болашақ түлектердің арасында көбінесе гуманитарлық мамандықтар таңдап жатады. Яғни бұл жобаның басты мақсаты осы жастар арасында жұмысшы мамандықтарға, яғни техникалық мамандықтарға деген балалардың, оқушылардың қызығушылығын арттыру болып табылады. Жалпы 6 өңірде, яғни біздің осы жоба жүзеге асырылды. Жобаның толығырақ нәтижелері жайында осы Дәулет Мырза айтып кетсе, өйткені ол кісі осы жобаның жетекшісі, және де барлық қалай айтса болады, барлық қырларын, яғни ерекшеліктерін осы кісі біледі.
Жақсы, ендеше Дәулет Мырзадан сұрайық. Жоба өз нәтижесін берді ме? Сіздердің ойларыңыздағыдай, ойларыңыз жүзеге асты ма былайша айтқанда? Иә, әрине, жоба өз мақсатына жетті деп ойлаймыз. Өйткені жоба аясында біз 30 мыңға жуық оқушыны қамтыдық. Оларға мамандық таңдау барысында қандай қателіктер жасауға болмайтын туралы, және де мамандықты қалай таңдау керек екенін туралы айтып өттік. Және әрине де Айнұр ханым айтып өткенде жұмысшы мамандықтарға басым акцент қойылды. Және 30 мың оқушыдан бұрын біз 6 мың ата-анаға да осындай кәсіби бағдарлау жұмыстарын жүргіздік. Бұл жұмыста бізге өз қолдауын көрсеткен Білім және ғылым министрлігі де бар. Олар арқылы біз 260 психолог апайларымыз, ағайларымызды тренер қылып оқытып, біз оларды осы кәсіби бағдарлау жұмысын қалай дұрыс жүргізу керектігін түсіндірдік, және олар өз алдарында өздерінің мектептерінде 10 тренингтен жүргізді. Жоба мақсатын, жоба аясында біз тек осындай тренингпен шектелген жоқпыз. Жоба аясында біз оқушыларға, 9 сынып оқушыларына арнайы кәсіби экскурсиялар жүргіздік. Яғни зауыттарға осы жұмысшы мамандықтармен таныстырып, еңбек әулеттерімен таныстырдық. Және де осы жоба аясында біз оқушылар арасында және ата-аналар арасында тренингке дейін және кейін арнайы әлеуметтік сауалнама жүргіздік. Осындай жұмыстар атқарылды. Нәтиже бар. Ондай үлкен бір үлкен айырмашылық ондай қатты болған жоқ, өйткені жоба алғашқы пилоттық түрде жүргізілді. 10-15% қызығушылығы артты. Яғни бала оның алдында жұмысшы мамандықтар туралы ақпарат білмейтін болса, яғни ол қара жұмыс деп ойлайтын болса, қазіргі таңда ол оқушылар жұмысшы мамандықтарын қандай екен, және олардың қазіргі таңда өте сұранысқа ие екен көздері жетті, ата-аналарының да көздері жетті. Яғни олар тренингке дейін колледжге баламды бермеймін, олар ол университетке түседі, бастық болады деп ойлайтын болса, қазір яғни сол жұмысшы мамандықтарына да қызығушылықтары артты. Көзқарас өзгерді, сең жылжыды. Иә. Өте жақсы. Әрине, айтыңыз. Бұл өткені қараңыз, балалар мысалы білмейді мамандық кім болып жұмыс атауларын білсе де, мысалы зауытқа барып көрудің өзі үлкен жаңағы олар үшін өзгеріс болды. Яғни олар бастапқы кезде Дәулет айтып кеткендей басқа бір көзқараста болды. Зауытқа кіріп өз көзімен көргеннен кейін өздерінің ойларын өзгертті ата-аналар да, оқушылар да. Сондықтан ең басты мақсат орындалды десе де болады. Иә, мың естігеннен бір көрген артық деген қазақта бір әдемі сөз бар ғой. Жалпы енді балаларды гуманитарлық саладан техникалық салаларға бейімдеу мақсатында мұғалімдердің атқаратын рөлі ерекше. Осы орайда сіздер 250 мұғалімге тренинг өткіздіңіздер, және ол нәтижесінде 250 мұғалімнің 5-е іріктеуден өтіп Санкт-Петербург қаласына барып қайтыпты. Осы туралы айтып отырсаңыздар. Жоба аясында біз ерекшелігі бұл жобаның, біз арнайы осы мектепте психологтарымызды қамтыдық. 260 психолог педагогтарымызды қамтып, оларға арнайы жобаның үздік тренері байқауын ұйымдастырдық мотивация ретінде. Ол жоба аясында 10 адам іріктеліп Астанадан жартылай финалға өтті. Ол жартылай финалда біз оларды тағы да шешендік шеберліктерін сынап, балалардың өздерінің арнайы әдістемелерімен танысып, бесеуін іріктеп, біз осы Санкт-Петербург қаласына Иматон психологиялық орталығында, институтында оқыттық. Кеше олар келді, өздерінің пікірлерімен бөлісті, өздерін жинақтаған тәжірибелерімен бөлісті. Оларға ол жерде өте қатты бағдарлама ұнады. Үш күн бойы олар сол арнайы кәсіби бағдарлау технологиясын ойлап тапқан лектормен, Соломин Леонид деген кісімен арнайы осындай сабақтан өтті, арнайы куәлік алды. Ол яғни білімін, өздерінің кәсіптік деңгейлерін көтерді.
жалпы осындай бір бұл яғни тек оқушылар үшін ғана емес, жоба жалпы мұғалімдерді де қамтыды. Ата-аналарды, мұғалімдерді және де оқушыларды. Сондықтан тек қана оқушылардың ғана көзқарасын емес, мұғалімдердің де оларды қалай қызықтыра білу керек екендігіне жаңа көп көңіл бөлінді. Яғни жұмысшы мамандықтарға қалай көңілдерін аудару керек. Үлкен бір шараны қолға алып отыр екенсіздер расында да, өткені қазақ баласын бастық болса деп тәрбиелейтін рас. Ол жасыратын жайт емес. Өткені бір жылдары заңгер мамандығы көбейіп кетті бізде, экономист мамандығы. Тас лақтырсаң, сол мамандық иелеріне тиетін негізі. Ал енді зауыт, фабрикаларда өзге ұлт өкілдері көп жағдайда жұмыс істеді. Енді қазақ балаларын тарту жолында атқарып отырған еңбектерің жемісті болсын дейміз сіздерге. Иә, біз әрине тілекшіміз. Және тағы бір сұрағым келіп отырғаны, Самұрық-Қазына Трасттың бұл алғашқы жобасы емес, жалпы әлеуметтік бағыттағы жобаларды көптеп жүзеге асырасыздар. Сол туралы да көрерменді хабардар етсек, қай бағыттағы жобаларды жүзеге асырып жатырсыздар және болашақта жоспарда қандай жобалар бар? Жалпы Самұрық-Қазына Траст қоры, әлеуметтік жобаларды дамыту қоры, бұл біздің қордың атқаратын жұмыстарының қызметтерінің ішінде көбінесе Самұрық-Қазына компаниялар тобы бар өңірлердегі өмір деңгейін жоғарылату басты мақсаты. Яғни бұл жаңа аталып отырған өмірлік таңдау жобасы да әсіресе өңірлердегі оқушыларды тарту мақсатында жүзеге асырылды. Және де осы секілді көптеген жобалар жүзеге асырылып жатыр. Бізде мысалға көбінесе жаңағы халықтың өмір сүру деңгейіне, халықтың жаңағы әсіресе өңірлердегі адамдардың өмір сүру деңгейін жоғарылату үшін әлеуметтік жобалар жүзеге асырылады. Иә, алдағы уақытта бізде қазіргі таңда менің елім жобасы жүзеге асырылып жатыр. Яғни ол 2016 жылдан бастап жүзеге асырылып жатыр. Менің елім бағдарламасының аясында осы жылы жүзеге асырылатын әлі талай жобалар бар. Яғни ол осы оқушыларға болсын, қоғамдық өмірді жақсарту мақсатында болсын жобалар өте көп. Егер біздің көрермендеріміздің арасында креативті ойлайтын, өздерінің жобаларын ойластырып жүрген жастар болса, сіздерге баруларына бола ма, сіздерден қолдау бола ма, және оны қандай механизммен жүзеге асыру керек? Мәселен, сайт арқылы ма, жоғалды хабарласу арқылы ма? Әрине, бізде жобалар көбінесе, жаңағы айтып кеттім, әлеуметтік жобаларға көп көңіл бөлеміз. Яғни ол тек қана бір көбінесе бір шараны ғана жүзеге асыру емес, яғни бір мерекені көбінесе сондай бір реттік шара емес, я көп уақытқа, яғни ұзақ мерзімді жобалар жүзеге асырылады. Яғни көп адамды қамту керек. Иә, көп адамды қамту керек. Яғни бізде әрине, егер ондай қызықты жобалар болып жатса, біздің ресми сайтымызда арнайы бізде бөлім бар, серіктес болу деген. Сол бөлімге кіретін болса, мысалы адамдар барлық құжаттардың тізімі, қандай құжаттар тіркеу керек, қандай мақсаты жалпы біздің қордың жүзеге асыратын жобалары мысалдармен келтірілген. Яғни егер мүлдем ниеті бар, алайда не қандай идеясы жоқ адамдар болса, мысалы, тек қана сайтқа кіріп танысса, барлығы түсінікті, барлығы жаңағы сол серіктес болу деген бөлімде, яғни өзінің жобасын тіркеп бізге жіберуі мүмкін. Яғни сол арқылы біздің жоба менеджерлері қарап алдағы уақытта байланысатын дейді. Жақсы. Дәулет мырза, Айнұр ханым, бүгін студиямызға келіп сұхбат бергендеріңізге алғыс айтамыз. Расында да адам өмірінде екі таңдау болады. Ол жар таңдау және өмірлік кәсібін таңдау деп жатады. Сіздер осы ең маңызды таңдаулардың бірін жасауға қаншама оқушыға және олардың ата-аналарына көмек бердіңіздер. Бұл сауапты істеріңіз сіздерге де өз игілігін алып келсін дейміз. Алдағы уақытта осындай жобалар көп болсын және біздің студиямызға тек жағымды жаңалықтармен келіп тұрыңыздар. Рахмет. Рахмет. Өмірлік таңдау жобасының жетекшісі Сәулет Әждар мырза, сонымен қатар Самұрық-Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорының менеджері Айнұр Қоңқабаева бүгін студиямызда қонақта болды. Тағы да алғысымызды айтамыз. Ал біз бағдарламамызды одан әрі қарай бейне үзікпен жалғастырамыз. Рахмет сіздерге. Астананың келбетіне ерекше көрік беріп тұрған гүлдер тынымсыз еңбектің нәтижесі. Көз сүйсіндіретін әсем өсімдіктерге күтім жасаумен арнайы мамандар айналысады. Бұл Астана көгалдандыру құрылысы акционерлік қоғамына қарасты жылыжайлар. Жылдың басында Астана көгалдандыру құрылысының дизайнер мамандары гүлдердің арнайы дизайнын даярлайды. Осыдан кейін ғана гүл тұқымын егу, оған күтім жасау,
жер аяғы кеңігенде далаға отырғызу науқаны басталады. Жылыжайда қыс бойы өсірілген сан алуан гүл көшелер мен саябақтарға, гүлзарларға және орталық алаңдарға отырғызылады. Қазір жылыжайлар біртіндеп босап жатыр, себебі қаланы көгалдандыру жұмыстары осыдан бір ай бұрын басталды. Елорданы көгалдандыру жұмысына 1000-нан астам жұмыскер тартылған. Олар Алматы, Сарыарқа, Есіл, Байқоңыр аудандарында бірнеше бригада болып қызмет етеді. Биыл қала бойынша 110 мыңнан астам гектар жерге гүл отырғызу жоспарланыпты. Бүгінгі біздің салып жатқан гүлдеріміз тагетис петуния. Петунияның екі түрі бар. Әр светтеріне байланысты бір объектіден екінші объектіге көшіп отырамыз. Күніне ең аз дегенде біз 15 мың гүлге дейін болады. Ол объектіге көшуімізге байланысты. Таңның атысынан күннің батысына дейін ауа райының қолайсыздығына қарамастан жұмыс істейтін мамандар аптасына бір рет демалады. Гүлдердің күтіміне жауапты жандар өз тәжірибелерімен бөлісті. Электростройда істегелі 13 жыл болды ғой. Содан бері зейнетке шықтым. Зейнетке шыққаныма 3 жыл болды. 3 жылдан да істеймін. Өзіме осы жұмысым ұнайды. Енді денсаулық болса әлі де істеп жүргім келеді. Әрбір жұмыстың қызығы мен қиындығы болады. Қаламыздың қайталанбас келбетін қалыптастыруда гүл өсірушілердің еңбегі зор. Е, мінекей, гүлденсе қала гүлденеміз бәріміз деп баяғыда әндетуші едік. Расында да гүлденсе ауыл гүлденеміз бәріміз демекші. Әрқашанда жан-жағымыз гүлге толсын. Ал енді біз бағдарламамыз жалғастырамыз. Және де қымбатты көрермендер, біз бүгін сіздерге таңғы сауалды жолдаған болатынбыз. Иә, сауалымыз енді мейірімділікке байланысты деп айтсақ болады. Соңғы рет кімнен және қашан кешірім сұрадыңыз? Жалпы тікелей эфирде мүмкін туған туыс жақыныңыздан кешірім сұрағыңыз келетін шығар. Хабарласыңыз деген едік. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Амансыз ба? Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Семей өңірінен хабарласып отыр екен көрерменіміз. Армысыз? Қайырлы таң. Семей қаласынан хабарласып отырмын. Иә. Есіміңіз? Ержан. Қуаныштымыз. Қуаныштымыз. Сонымен. Ержан, кімнен кешірім сұрайды дедіңіз? Сіздердің мынау сұрақтарыңызды мен естіп бір ой қосқым келіп отыр. Шынымен де әдемі сөз бар ғой. Алдымен амандассаң, Алланың сауабы болады деп. Шынымен де сол сияқты алдымен кешірім сұрасаң өз қателігіңді түсініп, оның өзі үлкен сауап. Шынымен де кімнен кешірім сұрай алмай жүрсің деген сұраққа мен біраз адамнан кешірім сұрауым керек сияқты. Өйткені біліп-білмей істеген қателіктеріміз көп. Осы қасиетті Рамазан айында сол қателіктеріміздің орнын толтырып жақындарымыздың кешірім алсақ, бұл үлкен сауап деп есептеймін. Сондықтан да кешірім сұрау және де кешіре білу, ол нағыз мұсылманға тән үлкен бір адамгершілік қасиет деп есептеймін өз басым. Енді қазір осы тікелей эфирді пайдаланып мен Самат есімді өзі біледі, досымнан кешірім сұрағым келеді. Оның алдында қандай қателік жасағаным және не себеппен жасалған ол жақсы біледі Самат. Достығымыз нығая берсін. Сіздердің де құрметті Таңшолпан ұжымы, құрметті көрермендер, араларыңызда сыйластық болсын, кешірімді болайық деп айтқым келген, сол үшін хабарластым. Көп рахмет сіздерге. Көп рахмет. Ержан мырза, рахмет. Нағыз азаматтық іс ойлантып қойды бізді. Енді расымен де Рамазан айында айтқанымыз артықтық етпес. Алланың өзі бізге ірілі ұсақты күнәларымызды кешіргенде пенделер бір-біріне неге кешірмеске? Менің ойымша Самат мырза өзінің досын кешіруі тиіс. Тікелей эфирде күллі жұрттың алдында кешірім сұрап жатыр. Құрметті көрермен, сіз де кешірім сұраудан қашпаңыз. Бүгін осы мүмкіндікті пайдаланып, біздің бағдарламамызда қойылған сауалды сізге берілген бір мүмкіндік деп түсініп, жақындарыңыздан, достарыңыздан, басқа да жандардан кешірім сұраңыз дейміз. Ал енді дәл қазір біз кезекті шағын аңдатпаға береміз, содан кейін өздеріңізбен қайта жүздесеміз. Таң жарық болсын, құрметті көрермен. Эфирде Таңшолпан. Бізді тамашалап отырған барша көрерменге бүгінгі күн сәттілік пен береке алып келсін. Біз әдеттегідей үй жағдайында жасалатын пайдалы кеңестерді назарларыңызға ұсынуды жалғастырамыз.
Ендеше, құрметті көрермен, біз бүгін жөндеу жұмыстарынан артылып қалған түс қағаздардан интерьерге жарасымды түсетін осындай бір дизайнерлік лайфхак ұсынуды жөн санадық. Енді қазіргі уақытта ата-аналар баласының өмірін, бөлмесін барынша әдемі ертегі әлеміндегідей еткісі келеді ғой. Соған бір кеңес, құлақ түріңіздер. Міне, ол үшін бізге түс қағаз керек. Мейлінше қандай базалық дейміз ғой, ешқандай суреттері жоқ, кәдімгі бір түсті бізге түс қағаз керек, қайшы және қағаз керек. Түрлі түсті қағаз болса тіпті жақсы, оның ішінде қатты қағаз болса, мынандай картон әр түрлі түсті, онда тіпті жақсы болады. Міне, көрдіңіздер, біз алдын ала сіздерге ыңғайлы болу үшін дайындап алдық қиып. Ендеше, егер де сізде қыз бала болса, осында көбелек, гүл, қуыршақ алуға болады. Егер де сіздің ұлыңыз болса, онда жаңағыдай доп, көк түсті машинелер, неше түрлі дүниені жасауға болады. Енді желіммен, міне, арнайы желім. Ыстық желіммен біз. Ыстық желіммен. Осындай, негізі бір түстес болмаса да жарайды түс қағазыңыз. Бүгін бізде үш түрлі түс қағаз. Көк, күлгін және мынандай күміс түсті. Яғни кез келген бөлмеге, кез келген талғамға жарайды. Біреу қызыл көбелек жасауы мүмкін, біреу ақ көбелек жасайтын шығар. Менің өзіме күлгін түсті көбелектер ерекше ұнап тұр. Әзірке, сағаншы. Демек, саған болашақта қыз керек. Қыз керек, қыз керек. Рас, қызы бар, кішкентай қызы бар аналарға бұл бір ерекше. Енді өзімізде қызбыз ғой, қамқоршымыз, сондықтан ата-анаға жаны ашып тұратын да қыз, аға бауырға да жаны ашып тұратын қыз, сондықтан міндетті түрде қыз керек. Мінекей, осындай түрлі түсті көбелектерді қиып аласыздар да, желіммен. Бұл міндетті түрде ыстық желім болмауы да мүмкін. Ол кәдімгі негізі бар ғой. Бұны екі жақты жабысатын скотч бар, құрметті қыз келіншектер, ата-аналар. Сол екі жақты жабысатын скотчпен де қолдануға болады. Түс қағазды, үйдегі түс қағазыңызға келіп баланың алдына жататын бөлмесіне осылай әдемілеп әрлеуге болады. Қызық болады негізінде. Міне қазір біз әдемі режиссерімізді өтінсек, мына біздің дайын болған дүниені көрсетсек, әзірше осылайша болсын. Бір әдемі композиция шығаруға болады негізінде қабырғада. Кез келген бағытта негізі әсемдеуге болады. Ол үшін аз уақыт керек және сіздің ынта жігеріңіз, дұрыс айтасын әзірке, және ынта жігеріңіз керек. Мінеке, көрдіңіздер ғой, бұның қасына тау, қазақ үй, гүл барлығын жасауға болады негізінде. Бәрін істеп қоюға болады. Ол үшін сіздер тек қана жабысты, мына қиялға ерік берулеріңіз керек. Мінекей, мында желімде ғой. Негізі өте әдемі лайфхак, менің ойымша. Қол жетімді, сәнді, міне. Мына дүниені жасағанның өзі бір ерекше көңілге сыйлайды, әзірке. Дұрыс айтасың. Таңмен таласып екеуміз бір әдемі лайфхакты оның үстіне әсем әннің аясында жасайтын болсақ, менің ойымша тіпті керемет болады. Қыз келіншектер, бәріміз біздің шығармашылығымызға қосыламыз, бәрінде әдемі әннің ырғағымен жасаймыз. Shoot.
Иә, құрметті көрермен, сіздер ән тыңдағанша біз өзіміздің лайфхагымызды, яғни пайдалы кеңесімізді аяқтап жасап дайындадық. Yeah? Дайындадық. Және де біздің студиямыздағы жалғыз ер азамат Даниярға сыйласақ деп отырмыз. Үйіңізге барып, қызыңыздың, кішкентай қызыңыздың бөлмесіне бір жерге іліп қоюға болатын дүние сияқты. Қалай ойлайсыз? Әрине, әдемі. Осы ғана жетіспей тұрады біздің бөлмеде. Иә, Дания. Міне, енді кем кетігіңізді біз түгендедік. Иә, енді барлығы түгенделді. Үйіңізде Данияраға осылай жасасаңыз болады, басқа да қабырғаларына ерекше көңіл күй сыйлайды ғой. Әрине, әрине. Менің ойымша осында дайын тұз қағаздар да қазір сатыла бастады 3D форматында. Олар қымбат шығар, үйден осылай қол жетімді ғып жасауға болады. Өте әдемі, рахмет. Иә, әріптестер, жалпы шығармашылықпен айналысқанға не жетсін, өз қолыңмен дайындалған дүниеге, не дегенмен сатып алған дүние жетпейді. Дұрыс айтасың, Баян, одан кейін жаңағы баламызды, қызымызды бірге жасауға итермелеуге болады. Еңбекке баулудың бір жолы. Себебі қалалық балалар негізі көп дүниеге қызыға бермейді, ал егер оларды осындай өздеріне ұнайтын қарапайым дүниелермен қызықтырсаң, олар еңбекке жас күнінен әуес болады. Дұрыс айтасың, ал есіңде ме, біз бала күнімізде ауылда жаңағы күн шуақта отырып әңгіме дүкен құратын әжелерді енді жиі көзіміз шалушы еді ғой. Өткен кеткенді саралап жаңағы көз алдына елестетіп, ән салып, ұршық иіріп бір жағынан тоқыма киімдерін жасап, енді екінші жағынан жүн түтіп отырады. Сол кезді расымен де сағындым, әжем сағындым. Дұрыс айтасың, Назерке, есіңде ме 22 наурызда, наурыз күнгі мерекелік эфирде біз сондай сағынышпен, сондай керемет ілтипатпен әжелерімізді, аналарымызды қарсы алып, студиямызда ерекше көңіл күйде болғанбыз. Және бала күнімізде дүкеннен қыстық киім сатып алатындар ілуде біреу ғана еді. Онда да қолынан іс келетін ақжаулықты үлкен апалары жоқ, үйде ғана балалар дүкеннің дайыншылықтарын киетін. Ол рас қой. Қолғабымызды да әжеміз өз қолымен тоқып беретін. Ол қандай жылы еді. Ал енді қазір ұршық иіру, жүн түту, оны сабау ұмытылып бара жатқан секілді. Бәрі дайын. Бүгінде бұл үрдіс халық арасында толық сақталып қалмағанмен, кей біздің үлкендер әлі оны тастай қойған жоқ. Иә, ұршық иіріп, жүннен түрлі бұйымдар жасайтын біздің аналарымыз бірер сәттеден соң студиямызға келіп сұхбат құрады, сондықтан өткізіп алмаңыздар дейміз. Ал қазір кезекті арнайы әзірленген бейне үзікке береміз. Ұршық иіру қазақ халқының ертеден келе жатқан дәстүрлерінің бірі. Өйткені бұл өнер түрі тоқыма мәдениеті дамымаған кезеңдерді өз өміршеңдігін дәлелдеп қойғандай. Мәселен, қазақ елі аумағында ұршықты шаруашылық мақсатында пайдалану неолит заманынан басталады екен. Тіпті қола дәуіріндегі қазбалардан басы арнайы қыштан құйылып жасалған ұршық қалдықтары көптеп табылған. Ұршықпен жіп иіру үшін алдымен жүнді май мен шайырдан, шаң тозаңнан жуып тазартады. Одан кейін сиырдың керіп кептірген шикі терісін, яғни тулақтың үстіне жүнді жайып, сабаумен ұрып сабайды. Бұл ұйысқан жүн талшықтарының арасын ажырату үшін қажет. Әдетте жүн сабалып болған соң, тулақ шашу деген ырым бойынша жастар жиналып, ойын кешін өткізеді. Ең соңында жүнді қос қолдап түтіп, ұзынынан ширата отырып, спиральді тәсілмен орап, мақты тоқыма жіп алуға болады. Жіп иірілуіне қарай оңқай және солақай болып екі түрге бөлінеді. Жіптің бұл түрлері қап, дағар, алаша, басқұр, терме бау, шекпен сынды тағы басқа тұрмыстық бұйымдар мен киім-кешектерді тоқып, тігуге қолданылған. Ал 18-ші ғасырдың екінші жартысынан бастап, машиналар қолданыла бастаған. Мұндай ұршықтар қарапайым ұршықпен салыстырғанда құрылымы күрделі және өнім өндіруі екі есеге артық болады. Қалай десек те, қазақылықтың қаймағы бұзылмаған кей ауылдарда қарапайым ұршықтың дәурені әлі де өте қоймағанын байқаймыз. Сол себепті де ұршық жіп иіретін шағын қол фабрикасы болып қала бермек. Құрметті телекөрермендер, арнамызға жаңадан қосылып жатсаңыз қайырлы таң дейміз. Бүгін сәрсенбінің сәтті күнінде Таңшолпан бағдарламасында арнайы айдар бар, ұлттық дәстүрге арналған. Бүгін біз қол өнерімізді, дәстүрімізді, оның ішінде жүн иіру, жүн басу, жүн түтету дәстүрін айтып отырмыз. Бүгін студиямызда қонақта Рыскүл Ескендір ханым, жүннен түрлі бұйымдар жасайды қол өнерші, және де қол өнершілер Хасен Бопай, Райхан Тайманова, Ажар Өскенбаева және Алмагүл Құлмағанбетова. Амансыздар ма, апалар? Қайырлы таң.
енді таңғы уақытта уақыттарыңызды бөліп біздің студиямызға келіп осылай сұхбат бергелі отырғандарыңызға көп-көп рахмет. Негізі апа, жалпы қанша уақыт болды осы қолөнермен шұғылданып келе жатқандарыңызға? Бұл енді бала күнінен ата әжелеріңізден үйренген дүние шығар. Мен 13-14 жасымда осы жүн үйіріп, жүн түтіп, жүн сабауға ауылда асарлатып жасайды ғой бәрін, тулақты жайып қойып. Сол кезден бастап араласқанбыз. Содан бері жүнді үйіріп, өзіміздің таза өнімдер жасаймыз. Мына жүнді үйіріп алып балаларға жилетке, носки, мына қолға тоқимыз, әртүрлі мына басына тымақ тоқимыз. Апа, жаңа ғана біз жүргізушілер болып сөзімізді айтып жатыр едік. Бүгінде қалалық жерлерде балалар барлығын дүкеннен сатып алады, жаңа қолғапты да, жүн носкиімізді де бұрын әжелеріміз тоқып беретін. Қазір сіз келін немерелеріңізге осы дүниені үйретесіз бе? Үйретемін. Жасай ала ма жас келіндер, қыздар? Жас келіндер енді үйреніп жатыр. Тоқиды, носки тоқиды, мына шапка, жилеткілер тоқиды, тоқи алады. Жүн сабай алады. Керемет. Біз кигізді басамыз да, одан ойып-ойып жаңағы төсенішті жасайсың осы жүннен шыққан өнімдер ғой барлығы. Осындай жүнді үйіруді маған әжем үйреткен еді. Үйде дәл осындай бізде де ұршық бар, керемет. Енді әжелер, сіздер міне бір жағынан жүнді жұмысымды бастай берейін деп жатырмын. Жұмысымызды бастап кетпіз. Менің ойымша әдемі гүл шығады. Менің де қолөнерге жақындығым бар еді. Енді өзіңіз білесіз, міне бұл кісілер дәстүрлі киіз басу, дәстүрлі жаңағы тоқымашылықпен болса, бізде қазіргі заманауи. Себебі қазіргі мына киіз басу өзінің бір трендке айналып отыр. 21-ші ғасырдың трендіне айналып отыр. Екінші, өзінің қайта өрлеуіне келді десек болады. Сізбен толығымен қосыламын. Жалпы эволюцияға жаңағыдай бөлуге болады. Расымен де қазір бұл өте сәнде, трендте. Қыз-келіншектер, жастар жасай алады. Өзім де атсалысып жүрмін. Біз сұхбатымызды шағынаңдатпадан кейін жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қандай керемет бұйымдар. Құрметті қыз-келіншектер, экран алдына жақындаңыздар дейміз. Біз дәстүрлі өнеріміздің төңірегіндегі сұхбатын жалғастырамыз. Жалпы Рыскүл ханым, менің де әжемнен бір естіген оқыған дүниелерім бар еді осы өнерге қатысты. Жалпы әуел баста тарихына үңілетін болсақ, осы жүн түтету, жалпы жүн басуға қатысты бір аңыз бар еді. Білесіз бе сол аңызды? Нұх пайғамбардың кемесімен байланысты. Енді жер бетін топан су басқан кезде сол Нұх пайғамбар өзінің кемесіне салып алған жан жануарлардың ішінде осы қой бар екен, қойлар. Сол қойлар бір-біріменен жаңағы енді жүндері түлеп түседі ғой. Сонда сол аяқтарыменен, иә, тығыз орналасқаннан кейін сол бір-бірімен жүндер түсіп жерге. Содан тұяқтарыменен басып-басып, сонда бірінші сол, иә, содан бірінші киіз пайда болған екен деген аңыз бар әрине. Енді киіз басу біздің өзі ата-бабамызға тән дәстүріміз ғой. Себебі дүниеге келгенде киізден көрпеш жасайды, қозы жүнінен көрпешім деген содан қалған. Бесікке көрпеш төсейді, о дүниеге аттанғанда арулап киізге орап жібереді. Ел қорғауға кеткенде ердің ішінде кебенек жасаған киізден, ақ киізден. Енді киіздің өте халқымыз үшін пайдасы өте күшті. Біздің киіз деген кезде ең алдымен елестететініміз ол киіз үй. Иә, дұрыс айтасыз. Қасиетті киелі. Сосын аяғымызға киетін киіз байпақ. Ол жылуды да, салқынды да сақтайды. Одан кейін қазіргі уақытта айтылып жүр, бұл гипоаллергенді болып есептеледі екен. Түрлі синтетикалық маталарға қарағанда осы табиғи жүннен жасалған дүниелерді киген жөн екен. Енді сіз сұхбатымыздың соңына дейін мынау көкнар гүлін жасап аяқтайсыз ғой. Көрермендерге көрсетеміз. Апа, енді осы тұста өзіңізді әңгімеге тартсақ, жалпы жүн басу қаншалықты осы қазіргі уақытта соның байыбына барып, сол дүниені дамытып айналысып жүрміз енді. Киіз басу. Қазір киіз басуда ауылды жерде көп пайдаланады. Қаланың ішінде енді көрмедім мен, көрдім деп айта алмаймын. Бала кезімізде малшының қызы болып өстім. Әкем қой бақты. Сол кішкентай кезімізден осы жүннің пайдалы екенін ата-бабамыз қалдырып кеткен ғой енді кейінгі ұрпағына. Бұны арғай жалғастыру қазіргі жастардың ата-бабаның жаңағы жылдан жылға өзі жаңғырып келе жатқанда пайдалану дұрыс деп ойлаймын. Бұрын қалай жасалатын еді апа? Бұрын бұл өзі төрт түліктің
етін жеп, сусын ішкенмен оның үстіндегі терісі менен жөнінде пайдаланамыз. Оны пайдаланғанда бұл таза, табиғи дүния ғой енді. Киген адамның денсаулығына да, бәріне де пайдалы. Жаңа мына кісі айтып кеткендей, кигіз үйдің барлық жабдығы кигіз үй дегеннен кейін жаңағы содан шыққан. Кигізден жасалған, иә. Төсен ішіне дейін тіпті. Жаңағы астына салатын көрпе жастығына дейін осы таза жүннен жасалған. Адамның денсаулығына өте пайдалы. Енді бұны жүнді өндіру үшін алдыменен жаңағы малдың үстінен қырқып алғаннан кейін оны күзем жүн және жабағы жүн деп бөледі. Соның жабағы жүнін алады да оны жаңағы малдың терісінде пайдаландық деді ғой, соны астына тулақ қып төсеп, оның үстіне жүнді салып, сабаумен сабап, ұрып-ұрып жаңағы жаман бойындағы жаман заттарынан арылтып, шаң тозаңынан. Енді малдың үстінде болған жаңағы шаң қоқыс, соның тікенек, барлығын арылтып алып, оны әбден жұмсартып, ары қарай пайдаланады. Оны пайдаланған кезде жаңағы жүн тазарылғаннан кейін әлгіні түтіп, оны жуып, тазалап, әбден солай тұрмысқа қажетті заттар жасайтын болғанбыз. Одан киім кешектері тігеді, жаңа апа айтып кеткендей, одан әртүрлі заттар дайындап, оны тұрмыста пайдалана білгенбіз. Әлі де пайдаланамыз. Мен өзім балаларыма, мен енді кішкене кезімнен сол білтегіш ұстатып, ата-анамыз тәрбиеледі, содан тоқып жаңағы киімдерді. Бүгінде енді сол дәстүрді сіз жалғастырып келесіз. Кейінгі қызым да тоқиды, келінім де тоқиды. Ұрпағым жалғасын тауып отыр. Менің енді баян әріптесім студиямыздың арғы бұрышында сұхбаттасуға дайын отыр екен. Сіздер қай дүниені қозғайсыздар? Қай тақырыпты? Рахмет, Назерке. Менің қасымда Ажар ханым және Алмагүл апайымыз отыр. Қош келдіңіздер дейміз. Таң жарық болсын. Бүгін біз жүн түту және жүнді сабау туралы айтамыз, иә? Жалпы Ажар ханым, ең бірінші өзіңізден сұрайыншы, жүннің түрлері, оның ішінде талшықтарына қарай қалай бөлінеді, сол туралы айтып беріңізші. Қалай таңдайды негізі? Көрпеге жүннің түрі бізде биялы, биязылау және талшықты және ұяң жүн болып бөлінеді. Биялы жүн бұл жаңа көбінесе құнды жақсы маталарға қолданылады. Ал талшықты жүнді көбінесе талшықты, талшығы көп болғандықтан және ұзындығы ұзын болғандықтан оны көбінесе жаңағы жемпірлер тоққанға қолданылады. Ал ұяң жүнді көбінесе бізде кілем тоқиды, ұяң жүннің өзінде екі түрге бөлінеді. Өлі қылшық. Өлі қылшықты жүні майда болғандықтан, оны көбінесе киіз аяқ киімдерге, жаңағы моншаға түскен кезде қалпақ соларға, соларды қолданады. Олар қаттылау болады, талшықтары? Олар қаттылау болады, аха. Біз бүгін қазір түтіп отырған жүніміз, түйенің жүні, ол қай түрге жатады? Түйенің жүні де өте пайдалы, түйенің жүнінен көрпелер тоқылады, тігіледі. Яғни өте жылы болады. Және түйенің жүнінен тоқылған шұлықтарды көбінесе ер адамдар киеді, әйел адам кимейді. Емдік қасиеті бар. Емдік қасиеті бар. Әйел адамдардың кимейтін туралы білмеппін, ол не себепті? Және кішкентай балаларға көбінесе кимейді. Бұлар енді түйенің жүні бар ғой, мен айта кетейін толықтырып. Мынауы айтады ғой, бұлар шидем тігеді. Біз қазақ халқы көшпенді халық болғаннан кейін малмен күн көреміз ғой. Малдың соңында жаңағы малшылар жүреді, мынадан әдемі шепкен тоқиды. Олар жеңіл болады, әрі суықты өткізбейді, жаңбыр жауса жаңбырды өткізбейді. Сондықтан да бұның өте қасиеті өте көп, пайдасы да өте шан теңізде бұл жүн. Алмагүл апай, бүгін мынау сабауыңызды көріп әжем есіме түсіп отыр. Бұрын осылай сабаумен жүнді сабап-сабап алатын, кейін оны тазалайтын, кейін ғана түтетін біз, иә? Осы сабау туралы да айтып өтіңізші, бұл қандай ағаштан жасалуы тиіс? Бұның ерекшеліктері қандай? Айтып өтейін, иә, және де есіңе түсіп отқан шығар, әжелеріміз баяғыда тентек болса сабауды алып. Иә, әжемнің сабауынан қорқушы едік. Иә, қорқушы едік, иә, сол сияқты. Енді мына сабау, бұны былай отырып кәне не істейміз? Бұл жаңағы айтып өтті ғой мына әріптестеріміз. Мынау түйенің жүні болсын, қойдың жүні болсын, бұның қоқымы мал далаға жайылғаннан кейін арасында шоғайналар болады, қоқым болады, малдың жататын орнына да байланысты, оған да көңіл бөледі осыны. Енді сабау. Сабаудың ұзындығы 1 метр 20 сантиметр болады. 1 метр 20 сантиметр. Міндетті түрде солай болу керек. Міндетті түрде сондай ыңғайлы. Және бұның диаметрі 20 сантиметр болу керек. Бұны сабаудың
түрлері жаңа майысқақ теректен жасайды, сосын мойыл ағашын жасайды екен. Сондықтан сынып қалмайды екен ғой, бұл? Сынып қалмайды, иә. Енді жыңғылда неден жасауға болмайды, енді ырымшыл ғой біздің қазақ. Жыңғыл мен малайда ма дейді, ол кез келген талдан жасау бола бермейді, сондықтан да осы майысқақ теректен жасайды. Тіпті сабаудың қандай жаңағы ағаштың қай түрінен жасалатынына да халқымыз мән берген, иә? Иә, осыны сабап-сабап мынаның барлығын қоқымын түсіріп алады да, оны жаңағы жайып бұйымдар жасайды ғой енді көбінесе. Кейін жуып алады, иә? Иә, жуып та алады. Енді бұрынғы бізді неме айтатын болсақ, қазақ халқы өте көшпенді халық. Біздің қазақ халқы малмен күн көргеннен кейін олар өте еңбекқор, ешкімнен қол жайып ештеме сұрамаған. Дұрыс айтасыз. Тұтынса бұйым, бұл ішсе сусын, кисе киім, тұтынса тамақ жаңағындай. Осыны бәрін ұқсатып отырған ғой енді. Жалпы бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар екен, сәлден соң эфирге қосамыз. Аха, бар ма? Үзіліп кетіпті өкінішке қарай, бірақ менің қоятын сауалым, мына жүнді сабаудан кейін оны тазалап алады, одан кейін түтеді, иә? Мөлшері бір көрпеге қанша жүн кетеді? Яғни мысалы бір малдың жүні жетеді ме? Қалыңдығына байланысты ғой, енді бұл жұқалап салады. Өйткені айттық қой жаңағы, бұның жұқалап салғаннан кейін онша көп кете қоймайды. Бір түйенің немесе екі түйенің жүнінен жасауға болады. Бір түйенің жүнінен бір көрпе жасайды. Немесе екі түйенің жүнінен. Оның қалыңдығына байланысты деп отырмын ғой жаңағы. Сондықтан да табиғи жүннен жасалған көрпелер нарықта қымбат тұрады, иә? Мақтадан гөрі. Ал қазір сіздер енді мына қалалық жерде тұрасыздар, өмір салты басқа, дайын өнімдер өте көп. Дегенмен де ата кәсіпті ұмытпауларыңызға не себеп? Және өз қыздарыңызға, келіндеріңізге үйретесіздер ме болашақта? Болашақта әрине үйретеміз. Енді қолдан істегендер қазір енді мысалы көбі хобби дейді ғой, сондаймен айналысатын өте бәрі бірдей емес. Енді әуес адамдар бұны лезде іліп әкетеді. Қолдан бірдеме нелер, кеудешелер, кофталар тігетін бар ғой, енді бұлар жаңағы үйретсең, еріп берсең, дайындасаң үйдегі қыз да келін де мысалға тоқып алады, енді өздерін әдемелеп, оюларымен әдемелеп сөйтеді. Жалпы енді қазақта мына жүн түту, жүнді сабау, жүнді күтіп, одан кейін өнім жасап шығару қыз баланың бойындағы бір биязылықты, бір орында отырып еңбек етуге баулайтын сияқты, иә? Қалай ойлайсыздар? Өз мінездеріңіздің ерекшелігіне осы кәсіппен айналысу әсер етті ме жалпы? Біз бала кезімізде өте әсер етеді. Қатты шешелеріміз кілемде тоқиды, ол кезде асар жасайды, бүкіл көрші қолаңдар келеді. Балаларға жаңа отырғызып қойып, бәрі көмектеседі, көппен бітетін шаруа ғой енді. Жаңағы енді мынау бір кішкентай мынандай жіпте беріп жатамыз, көршілерімізге жүн беріп жүреміз. Осы жүнді берсе, ол бірден түсіне қояды да, қазан көтереді. Сөзіңіз аузыңызда. Қазір әңгімемізді жалғастырамыз. Хабарласқан көрермен бар екен, ұялы байланыспен хабарласып тұр екен, сондықтан жедел байланысқа қоссақ. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіздер ме, айналайын? Таңшолпан, Таңшолпанның ұжымы, мынау қыздары жерде отырған, Назерке, Баян, айналайын, мынау біздің менің замандастарым, қолдарыңызға дерт бермесін. Әумин, мынау біз өзіміз кішкентай кезімізден осы қойдың жүнін бізде көрпесі, қазір Астанада тұрамыз. Енді бір кездерде жас кезімізде осы жаңа қойдың жүнін көрпеше қыламыз дегенде есіме түсіп жатырды. Осы қазір 50-ден асқан кезімізде қойдың жүні анамнан қалған бір көрпеше бар еді. Соның ішін ашып қарасам кәдімгі қойдың жүні екен. Солы астыма төсесем қандай жып жылы рахат. Бір кездері жаңағы өзімше современный болып есі шығады деп оны апарып сыртқа тастап, одан қалса жаңағы мақта салтып қоясты көрпешенің ішіне. Шырағым ау, мақтадан бір жылын жоқ, ештеме жоқ. Мынау қазір сіздерге қарап отырып, мынау менің замандастарыма, қолдарыңызға Құдай дерт бермесін. Мынау сіздер ғой жалғастырып жатқан еңбектеріңіз әрқашанда өсіп бағаланып, біздің осы жастарымызға, кейінге келіп жатқан мынау қастарымызда отырған қыздарға, одан қалса келіндеріміз, қыздарымыз, сіздер мінекей осы біздің өнерімізді жалғастырып келе жатқан сіздерге мың алғыс деймін. Мынау қаншама еңбек, мінекей отырып қазір қарап отырмыз. Осының өзі басқа өзге ұлтқа біздің халқымыздың қаншалықты керемет қасиетінің жоғары екендігін көрсетіп отырсыздар ғой. Сіздер бар кезде біздің өнеріміз, біздің осы бір қасиетті қазақ деген атымыз ешқашан өшпейді. Айналайында ұршық үйіріп отырған замандасым, сізге де мың рахмет, мың алғыс. Мынау Назерке, сені көріп отырмыз. Сенің өзіңде осы қолөнерге қатысың бар, мына
эфирға сол арқылы шыққан жоқсың ба, кішкентай қыз едің бір кезде. Иә, иә. Мына гүл жасап, сөмке жасап, сөйтіп жүретін едің айналайын. Біздің тұрақты көрмедіңіз екен бұл кісі. Рахмет. Рахмет. Мынау менің тағы бір замандасым отыр, аттарыңыз, есімдеріңізді ұмытып жатырмын. Барлықтарыңызға мың алғыс. Мынау мен қазір айтайын дегенім сол анамнан қалған жүннен жасалған көрпешенің қадірін айтамын да, барлықтарыңызға айтамын, қазір мақтаны қою керек. Сөйтіп өзіміздің кәдімгі Құдай берген қойдың жүнін шетелге шығып кетпей тұрған уақытта қойдың жүндері артымызға салып көрпеше қылып алайық, қарымызға берейік, келіндерімізге үйретейік. Мың алғыс сіздерге. Расымен де, иә, бар ынта шынтасымен көрерменіміз, оның үстіне тұрақты көрерменіміз екен Таңшолпанды көптен бері тамашалайтын. Рахмет дейміз. Енді біз сұхбатымызды сұхбаттасып жатқан уақытта сіз де бұйымыңызды аяқтап қалған сияқтысыз ғой. Жүн кірікті ма? Енді жүн кірікті, әрине бұл басу жолында, бұл киіз басуда тіптен оңай, жаңадан бастаған кісілерге де өзінің айтады ғой, шыдамы жеткен шебер болар деп. Өзінің сол ыждахаттылықпен, асықпай, мынау тек қана сабын судың көмегіменен мынандай бір бұдыр пленка дейді. Иә, ішінде ауасы бар пленка. Иә, пленка. Мына сетка москитная өзін сосын қолды құрғатып отыру үшін майлық. Енді көрсетіп өтейінші қыз келіншектерге, бүгін мен енді эфирге мынадай бір бұйым тағып келдім ғой, расымен де дәл осындай қолдан жасалған дүниені тақсам менің ойымша одан ары сәнді болар еді. Қалай ойлайсыздар? Одан кейін бұл таза жүннен жасалған. Одан кейін мысалы мынау гүл, бұл да осындай дәл осындай әдіспен жасалған. Кез келген киімнің ажарын сәнін келтіреді. Одан кейін мына жерде кәдесі, иә, алма тәріздес гүл барлығын мен көрермендерге көрсеткім келіп отыр. Себебі сізді қазір тамашалап отырған менің замандастарым осы іспен айналыссын. Әрине. Қазақтың қол өнерін ары қарай дамытатын енді сіздерден кейін біздер ғой ары қарай. Қараңыздар, қандай әдемі. Қол өнерінің ең бір қазіргі кең тараған түрі. Әрине. Көп-көп рахмет. Енді тағы бір дүниені байқасам, апа, екеуіңіздің қолыңызда екі түрлі жүн. Жалпы айырмашылығы қандай, бұл дүниені қалай, жақсысын қалай таңдаймыз? Өздеріңіз айтып өтсеңіздер. Төрт түрлік малдың енді әр түріне қарай әр түрлі жүн аламыз. Мысалы, қойдан мынандай жүндер алсақ, мынау меронос қойдың жүні. Ешкіден түбіті аламыз дегендей. Міне, мынау да меронос қойдың жүні. Меронос қойдың жүні. Бұның шарықтау шегі өте жоғары қазір. Себебі оған мынадай нәзік аксессуарлар жасайтын болғаннан кейін. Әртүрлі заттар жасауға қазір тиімді болып тұр бұл жүн. Өте пайдалы. Өте нәзік, жұмсақ. Осы меронос қойдың жүнін жаңаға айтып кеткендей, жамылатын, тек астыға төсейтін емес, үстімізге жамылатын көрпенің үшін салса да жұмсақ, әрі жеңіл, әрі жаңаға ауа жетіп адамға ұйықтағанда, жаңаға ұйықтаған кезде денсаулығына тіпті пайдалы. Апа, сіздің қолыңыздағы жүнше? Менің қолымда мынау тоны ешкінің түбіті деген. Бұл түбіттен тағы да сол жаңаға жылы киімдер, жылы көрпелер жамылатын. Шапка, бәрін осы тонышкінің түбітінен дейді. Бұл жоғары бағада ең жоғарғы тұратын зат. Бұның жүніменен жаңағы кигіз үйді өп кеттік қой. Сол кигіз үйдің жібі, жаңағы тоқыма, терме, белдеу арқаны. Соның бәрін осыған жаңағы сиырдың құйыршығы, жылдың жылқының құйырқтың қатты қылдары қой. Соны қосып еріп арқан жасайды. Арқан жасап, оны жаңағы белдеу арқан қып жасап, одан қала берсе жаңағы малшауылдағы адамдар атын арқандау үшін осы қыл арқан деп осылардан жасаған осы түбіттерді. Ол өмір үзілмейді, жаңбыр жауғанда сол қалпында тұрады. Енді басқа теріден арқан жасайды ғой. Қайта су тиген сайын, апа, осы жүн одан ары кіреді. Сапаланып отырады. Бұлан енді жасалмайтын нәрсе жоқ өзі. Жаңағы үйіп қана тоқуға болады. Бәрі жылы табиғи өнім ешқандай. Астанаға орама, экологиялық не жоқ. Иә, гипоаллергенді, табиғи өнім, жақсы киімдер болады. Құрамы адам терісінің құрамымен бірдей екен. Бүкіл ланолин де, кератині де, барлығы. Сондықтан бұл өте жаңағы антисептик. Иә. Терлетпейді, иіс шығармайды. Жалпы жүн өзі тұрған қалпында 40% ылғалдылықты ұстап тұрады. Содан біле беріңіз. Сонда ол құрғатпайды денені. Балаларға бесікке жаңа көрпеш, қозының жүнінен көрпешім деген
сол аналарымыз білген ғой, сол қасиеттің барлығын. Сол тіркес содан пайда болған дейсіз ғой. Ата бабаларымыз білген. Соның барлығын сізге, қадыр қасиетін. Сізге ілесіп, апа мен де гүлімді бастап кеттім. Дұрыс, дұрыс. Сіздің гүліңіз лала гүлі. Лала гүлі. Лала гүлі. Жалпы мына көгінар гүлді бастап отырған табиғатта тек қана қызыл, біздің елде тән қызыл. Мынау таудың бөктерінде қып қызыл болып жайқалып. Қырмызы гүлдері. Иә. Сондай. Ал табиғатта жалпы қара лала, онда осы көгінар гүлде бар екен. Сондықтан осыны қыз келіншектер жаңа өзіңіз көрсеткендей түйеуіш қып тағып алса, бір жағы бұл тіл көзден де сақтайды деп өзі ырымшыл қазақ қыз ғой біз. Мысалы мына жақ қып қызыл гүл, ақ гүл бірде көз сол гүлге түседі да әлгі. Ырымшыл қазақпыз ғой сондықтан. Оның үстіне аяғы ауыр келіншектер тағып алса оның керемет болатын сияқты. Расымен де енді қазақ қолөнерінің негізгі шикізат түрі осы жүн болғандықтан біз қашанда осы салт дәстүрімізден алыстамауымыз керек. Қазір қыз келіншектер бізге қарап үйренсін, енді апаларымыз ойлап отырған шығар. Бұрын ертеректе менің білуімше осындай ақ қара сұр табиғи түсте болатын еді ғой әжелеріміздің жүндері қолындағы. Ал қазір міне алуан түрлі қиялыңыз болса болды. Енді бұл қазір арнайы дүкендерде өте қолжетімді 100 грамм 50 граммдап сатылады. Енді дүкендерге барсаңыздар қыз келіншектер сатып алуға болады. Одан кейін жаңа апамыз айтып өткендей астында ауасы бар пленканы, енді салафан дейміз, сатып алып, оның бетіне осылай жүнді қойып шығасыздар. Өте тиімді. Бір жағы мынау нарықтық заманда сіз өзіңіз жаңа бастасаңыз да, осыны ыждахаттылықпен жасасаңыз, сізге бұл өзіңіздің досыңызға, туған туыстарыңызға сыйлық ретінде ол. Өйткені бұл мысалы бір гүлге бір 20 грамм жүн кетеді. Сосын сіздің қолыңыздың күші, сосын фантазияңыз дейді ғой, қиялыңыз. Мысалы осы жүнге шамамен айтайыншы қазір бір 500 теңге кетті ма, кетпеді, тіпті 200 теңге кетті мына жүннің бағасы қазір. Бірақ бұны дүкендерде қазір 1000 теңгенің үстіне сатады. 2000-5000-ға дейін барады. Интернетте тұрады. Біз сол интернеттегі бағаға қарап не қыламыз ғой, енді белгілейміз өзімізде. Мен енді бір не жасап отқан жоқпын, жаңа реклама емес бұл. Жарнама жасап отырған жоқпын, иә. Бірақ мына балаларға мына шаш тереуіш қараңыз қандай. Иә, артына резинке қадап шаш тереуіш қылып жасауға болады, иә. Енді негізі бұл бір кәсіп түрі ретінде қарауға да болады. Қазір осымен енді біздер иә, балам, дұрыс айтасыз. Мысалы Қазақстан қолөнер қолөнершілер одағы 2013 жылы осы не қылды, құрылды. Сол күннен бастап біз ең ренжитінім менің көңілімнің бір қамығатыны, біз шетелден келген тренерлер бізге сабақ үйретті. Білесіз бе? Біздің мынау өмір бойы ата бабамыз мал жайып мынау не ғып жүргенде бізге Американың Центр Войлока дегеннен келіп Крис Мартин деген апамыз бізге бірінші алғашқы тренингті өткізді. Енді апатай, мүмкін олар ағылшындықтар мүмкін басқаша жүнді үйретін шығар. Ол бір тәжірибе алмасу деп қараған бір шығар. Жоқ, бірінші үйреткеннен кейін біздің қолөнершілер қызығып, қатарымыз көбейе түсті. Қолөнершілер одағы мысалы мүгедек әйелдер үйде отырған, солардың қолдарына жұмыс, көп балалы аналар елдерде отырған, елге барып, Ақтауға, Атырауға, Ақтөбеге барып, қолөнершілер осындай тренингтер өткізеді. Енді үлкен киіздерде басады, текеметтерде, бірақ осы жүннен басады. Енді қарап отырсаңыз, мына жаңа мен төсемемді, дайындамамды көрдіңіз қандай? Жалпы осы неғылу барысында, киізді басу барысында, мынау 30%-ға дейін, 40-50%-ға дейін шуиды. Сосын сіз айтып отырсыз, мына меринос жүнді жұмсақ деп. Бұдан да өте жұмсақ. Бұл 19-21 микрондық мысалы да, 14-15 микрондық киім тігетіндер бар, көйлек басатындар бар. Енді неғұрлым нәзік дүние жасаған сайын бұл жүннің өңдеуі де барлық технологиясы өз бөлек болады, иә? Бөлек болады, дұрыс айтасыз. Сондықтан енді қыз келіншектер, менің замандастарым, сіздерді осындай қол өнер бұйымдарымен айналысуға шақырамыз. Міне, тікелей эфир барысында барынша сіздерге түсінікті болсын деп жасап көрсетіп жатырмыз ғой. Расымен де өте әдемі дүние. Апа, сіз қуантып қалдыңыз мені. Қазір қыздарыма, келіндеріме үйретемін, олар жасайды деп. Қазір
жалпы сұранысқа ие демек. Рахмет көп-көп, өздеріңіз секілді әжелеріміз, бізге үйрететін, өнеге көрсететін аналарымыз аман болсын. Енді студиямыздың келесі бетінде Баян әріптесім отыр, сөзді Баянға берейін. Рахмет, Назерке. Біз Ажар ханым және Алмагүл апайымыз екеміз көп дүниелер, үшеуіміз көп дүниен жасап үлгердік. Мына жүнді жаңа көрсеңіздер түрі басқа болатын, қазір енді түрленіп шыға келді. Міне түтілген жүнде қасымда толып тұр, тіпті біз жүннен жіп жасап кеттік. Жалпы қазіргі кезде Алмагүл ханым, Ажар ханым, қыз келіншектер жиналып, бұрынғыдай, ауылдағыдай әжелеріміз жиналушы еді ғой, киіз басуға, осы жүн түтуге, жүнді иіруге неғұрлым көп адам жиналса, соғұрлым жұмыс тез бітетін. Қазіргі кезде сіздер құрбыларыңызбен, абысын ажындарыңызбен осылай жиналып тұрасыздар ма? Жиналамыз әрине. Ол бас қосулар қалай өтеді? Өте көңілді шығар. Бүгін сіздер келіп едіңіздер, студиямыз түрленіп шыға келді. Бір тойым болып жатқан сияқты. Дұрыс айтасың. Ауылда енді бұның бәрі көпшілікпен біткендіктен, бұның бәрі кішігірім той сияқты ғой. Енді дастарханның басында ынтымақ, бірлік, ағайын туысқанның арасы ажырамайды. Өзі және қолөнерге ерекше көңіл бөлгендіктен, соны бала үйреніп отырады деген сияқты. Әсіресе тойдың алдында мысалы, сүндет той немесе қыз ұзату тойының алдында жаңағы қыз келіншектер әжелеріміз жиналып осындай бас қосып көп әдемі дүниелерді жасайтын. Бүгін сол дәстүрді еске алып сіздермен бір ән шырқасақ қайтеді? Осы студиямыз азан-қазан тойға айналсын. Айтып көрейленді. Бастайсыз ба? Ана жақты. Сіз мектеп оқушыларыңыз. Аяғыма кигенім болғар етік сәулем ай, табанымнан барады қызғар өтіп сәулем ай. Жақсы болсаң келерсің судан өтіп сәулем ай, жаман болсаң қаларсың суға кетіп сәулем ай. Ай қой, сәулем, сәулем, сәулемсің басымдағы ай дәулемсің. Құрметті көрермен, арнамызда жарнама, ал біздің студиямызда той жалғасады. Қайыршы деп, жаман болса. Ұлттық арнаның эфирінде таңертеңгілік таңшолпан бағдарламасы, ал енді дәл қазір біз эфир тізгінін алматылық әріптестерімізге бергіміз келіп отыр. Ендеше сөз кезегі Алматы студиясында. Рахмет әріптестер, сәрсенбі сәттері берекелі болсын. Алматы студиясы да әдеттегідей көтеріңкі көңіл күй әдемі әсер сыйлауға дайын. Халқымызда сәрсенбі сәтті істердің бастауы деп жатады. Сондықтан әр ісіңізге табыс, жұмысыңызға жеміс, өмір жолында тек жеңіс тілей отыра бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Алматылық тұрғындарға құлақ қағыс. Алматы көшелерінде инженерлік желілер қайта тартылып, қоғамдық көліктерге арналған BRT жылдамдық жолағы жасалатындықтан бірқатар көшелерде қозғалыс уақытша тоқтатылады. Бұл туралы қала әкімдігінің баспасөз қызметі мәлім етті. 12-20 маусым күндері Тимирязев көшесінің бойы Желтоқсан мен Ахмет Байтұрсынов көшелеріне дейін көлік қозғалысы шектеледі. Осыған байланысты жүргізушілер бағытын алдын ала жоспарлап алуы ескертіледі. Әсіресе балалар мен оқушыларға жолдан өтерде мұны ескертіп отырған жөн. Ал біз сөз кезегінде жолдан өту тәртібі мен жол ережесін сақтауға байланысты кеңесімізді ұсынайық. Қоғам үшін баланың денсаулығы мен өмірінің қауіпсіздігі ең басты байлық. Сол себепті олардың қауіпсіздік дағдыларын мектепке дейінгі кезеңде қалыптастыру қажет. Балалар жолда жүру заңын сізбен бізден үйренеді. Балалардың жолда жарақат алып қалуы көлік жүргізушілерінің ғана кінәсінен емес, ол олардың да жол жүру ережесін білмегендігінен. Баланы көшеде болатын қауіпті оқиғадан сақтандыру әрбір ата-ананың міндеті. Баланы қолдан қолынан ұстап өткізу керек негізінде. Әрбір балаға жол ережесін айту керек, қалай жүру керек, қалай тұру керек екенін. Сондықтан да бала қауіпсіз болады.
кішкентай баланы оң жақ қолынан ұстап, оң жақ қолымен ақырындап алып өту керек. Кейбіреулер оны не қылмайды, баланы не былай қалдырып кете береді, соны сақ болу керек соған. Көлікке де сенім жоқ қой. Светофор жанса да адамға қарайсың, шоферге қарайсың. Тоқтағанды. Бұның өзінің жаңа правиласы бар ғой негізінен. Соны сақтау керек емес, сосын балдарға үйрете беру керек. Бұл балдар мысалы бір айтқаннан ұмытып қалады. Енді күнбегін болмаған надай етіп бекеменен анда-санда есіне салып тұру керек деген сөз. Мен солай ойлаймын мысалы. Балалар әсіресе жаз мезгілінде уақыттарын далада өткізеді. Ата-анасы жұмыста болған жағдайда балақайлар мына ережелерді естеріне қатаң сақтаған жөн. Жолда жүру ережелерін есіңде сақта. Жақын маңда көлік жоқ болса да, қызыл түс жанып тұрған кезде жолдан өтпе. Жолақ белгісі бар жерде немесе жаяу жүргінші жолымен жүр. Жолдан өткен кезде жан-жағыңа қарап, автокөліктердің жоқтығына көз жеткіз. Телефонмен сөйлеспе және құлақ қаппен музыка тыңдама. Бұл сенің сақтығыңа кедергі келтіреді. Қоғамдық көлікті тек аялдамада күту қажет. Тоқтап тұрған автобус пен көліктің артынан айналып өту керек. Жолда жүру ережелерін есің алып жүр. Сонда өмірің мен денсаулығыңда сақтап қаласың. Ата-аналар балаларды жолда жүру ережелерімен таныстыру мақсатында әңгімелер айтып, серуен кезінде ойын түрлері арқылы үйрету керек. Тек осындай танымдық, тәрбиелік шаралар арқылы ғана балаңыздың өмірін қауіпсіз ете түсесіз. Бастысы өзіңіз қырағы болыңыз. Сыры мен еркекпін өлгілі
жанұямыз жылы жарасқан. Талай талай талайдың көз тоймай қарайтын жұп болайын жарасқан жанна. Бақыт пенен арманға жеткізетін жалғанда жол табайық адаспай жанна. Бәрекелді, құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында сіздер үшін ән салған отбасылық дуэт Айдын мен Келбет. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Әдемі әндеріңізге рахмет. Бағдарламамызды сұхбатпен жалғастырайық. Жайғасыңыздар. Айдын мен Келбеттің әні де керемет екен, және ескеру керек, ерекше атап өту керек, билері де керемет екен. Жалпы билеп тұрып ән айту сіздердің ерекшеліктеріңіз ғой, деймін, иә? Ең бастысы енді қазір отбасылық дуэттер көп қой эстрадада. Енді ерекшелік әрқашанда әнші үшін керек, әрқашан ізденісте болу керек деп ойлаймын. Сол себептен де билеп тұрып ән айтқан ол тіптен бөлек. Иә, расында да ерекше екен. Сіздерді көріп, әндеріңіз тыңдап, билеріңіз тамашалап, көңіл күйіміз бір көтеріліп қалды, бір марқайып қалдық. Енді Айдын мен Келбет дуэті жаңа ғана мылтықсыз майдан деп аталатын әнді орындады, иә? Бұл енді отбасылық жұптардың өмірінен сыр шертетін ән. Сіздердің майданда жүргендеріңізге қанша уақыт болды? Біздің маңда майданда жүргенімізге 5 жыл болды. Отбасын құрғандарыңыз ба? Иә, отбасын. Сол кезден бері шығармашылықты қолға алдыңыздар ма? Қалай болып жатыр? Отбасын құрғаннан кейін шығармашылықты қолға алғанбыз, белгілі себептерге байланысты біраз тоқтап қалды. Енді биыл осы 2018 жылды өзіміздің Айдын Келбет дуэтінің, отбасылық дуэттің творчествосына арнап жатырмыз. Біраз арман қиялдарымыз бар. Қанша ән жазып бастадыңыздар осы кезге дейін? Шыны керек, енді біраз әндер жаздық. Бірақ әр жыл сайын, әр ай сайын, әр уақыт сайын адам талғамы өзгереді ғой. Талғамы өзгергеннен кейін ба, осыдан 3-4 жыл бұрын жазған әндерді қазір тыңдасам, көңілімнен шықпай қалып жатыр да. Сол себептен қазір осы 2018 жылдан бастап жазылған әндердің бәрі көңілімізден шығып жатыр. Яғни осы биге қойылған әндер. Барлық әндерде билеп тұрып айтасыздар, иә? Yeah. Басты ерекшелік. Енді Айдын, өзіңізді мен бұрыннан жақсы білем, жоғары оқу орнында қатар оқыдық, өнер академиясында. Ал Келбет, сіз қай жерде білім алдыңыз? Мен Семей қаласында Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищені бітіргем. Флейта мамандығы бойынша сол Семей қаласының тумасымын. Жақсы. Айдын, жұбайыңыздың есімі ерекше екен. Келбет. Келбет деп атыңызды кім қойған? Келбет деп есімімді әжем қойған. Келбетті болсын, елінің сүйіктісі болсын, туыстарының сүйкімдісі болсын деп. Келбет болып, әдем болып жүрсіз бүгінде, иә? Берік айта кететін бір нәрсе бар. Енді Мұқағали атамызды айтып кеткен ғой, аққу тілі Айдынның келбетіне деп. Сол өлең жолдарын студент кезде, бала кезде айтатынбыз. Кейіннен енді осы біз Айдын Келбет болып осы отбасын құрғаннан кейін біраз адамдар сол сөзді еске түсіріп, яғни Мұқағалияға да бекер айтпаған шығар деген сықылды. Сондай да. Яғни сіздердің отбасылық дуэттеріңізге арналған бір жыр шумақтары сияқты болып тұр ғой. Алла берсе, сол сөзге жазылған ән бар. Сол әнді репертуарымызға қоссақ деген ойда бар осы биылғы жылы. Енді шығармашылыққа білек сыбанып кірісіп жатырмыз дейсіздер. Қазіргі уақытта бейнеклипсіз болмайтыны белгілі. Қашан көре аламыз? Енді Алла бұйырса деп жатырмыз. Негізі осы биылғы жылы екі клип түсірсек деген арман, қиял, жоспарда тұр. Әзір енді шыны керек дайындық үстіндеміз. Ән іздеу, ізденіс үстіндеміз, Алла бұйырса болады. Продюсермен жұмыс істеп жатырсыздар ма қазір? Жоқ, ешқандай продюсер жоқ. Біздің тек қана музыкалық продюсеріміз бар, яғни біздің әндеріміз жазады, өңдеуін жазады, ақылдасып отырып әнді жарыққа шығарып жатырмыз.
Жаңа ғана тыңдаған әнімізде енді сондай позитивті, ырғақты билеуге арналған әндердің басым бөлігі осындай шығар. Басым бөлігі осы бағытта. Көңілді, яғни көңіл көтеретін, билей де алатын, өзіміз де билей алатын. Жақсы, осы кезге дейін біраз концерттерге шықтыңыздар, менің білуімше. Алдағы уақытта енді Астананың төрінде өтетін концерттерге де қатысу жоспарда бар ғой, дейме? Алла бұйырса, Астананың 20 жылдығына орай жұлдызды отбасылық жұптардың қатысуымен 1 шілде күні Астана қаласында концерт өтеді. Сол жерде біз Алла бұйырса өз әнімізбен өнеріміз көрсетеміз. Жақсы, мына сұхбатқа берілген уақытымыз осылай қысқадан ұсқа өз мәресіне жеткен екен. Таңғы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көптен көп рахмет. Шығармашылық табыс тілеймін сіздерге. Сіздерге рахмет, Берік. Енді қасиетті Рамазан айының оразасында ауыз бекіткен барша халыққа ниеттеріңіз қабыл болсын дейміз. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған отбасылық дуэт Айдын мен Келбет. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Қазір біздің эфирімізде шағын ғана аңдатпа, ал одан кейін Таңшолпан елорда төрінен жалғасады. Ал Алматы студиясы бүгінге осы тұстан өзінің жұмысын аяқтайды. Күндеріңіз сәтті болсын. Бүгін 13-ші маусым, ертең Ресейде бүкіл әлем көз тіккен футбол додасы басталады. Яғни Ресейде футболдан әлем чемпионаты. Мінекей таңды таңғыратын ұйқысыз түндер енді келе жатқан сияқты. Өткені дәл осы доданы Қазақстан ұлттық телеарнасы мен Қазспорт телеарналары тікелей эфирде көрсетеді. Иә, расында да спортқа тіпті қызығушылығы жоқ адамдардың өзі бұл жағы келе жатқан әлемдік додаға белсенді қатысып жатыр. Мәселен, Сарантыс қаласының 86 жастағы тұрғыны Лидия Волкова ханым әлем чемпионатында ерікті болып жұмыс істейді деп хабарлап жатыр батыстық басылымдар. Және Қазинформ ақпараттық агенттігіне сілтеме жасап айтып отырмыз. Әлем чемпионатының ашылуында болатын Ресей Сауд Арабиясы ойындарын біздің ел ордада осы қазмедиа орталығының үлкен экрандарынан, LED-экрандарынан тамашалай аласыздар. Құрметті көрермен қауым, әріптестер енді әлемде болып жатқан жаңалықтардың бір парасымен таныстырып өтті. Еліміздегі жаңалықтарға оралсақ. Осы жылдың, яғни 2018 жылдың 19 мен 22 маусымында Астана қаласында 25-ші дүниежүзілік тау кен өндірісі конгресі өтеді. Жалпы бұл пайдалы қазбалар мен кен орындарын игеру, ғылым мен техника, сондай-ақ қоршаған ортаны қорғау мәселелеріне қатысты алыс жақын шет елден 50-ге жуық ғалымдар, инновацияны меңгерген мамандар елорда төрінде бас қосады. Жалпы бұл конгреске сіз де еріктілердің қатар қатыса аласыз. Еліміздің дамуына атсалысу менің ойымша еліміздегі әрбір азаматтың борышы. Енді жаңалықтармен таныстырып өттік қой, дәл қазір ұлттық арнада таңғы ақпараттың уақыты екен. Ел және шетел жаңалықтармен таныс Жүгер аламыз ыстық жүгері, тұзы сүнген, дәмі тіл үйірер жүгері. Жүгеріні кім қалайды? Жалпы, құрметті көрермен қауым, жүгеріні ұнататын жандар біздің елімізде, біздің көрермендердің арасында өте көп деп ойлаймын. Жалпы, жүгерінің пайдасы өте көп. Мінекей. Қазір әріптестеріме міндет түрде берем. Жалпы ғалымдар жүгеріні үзбей жеген адамның денсаулығы мықты болады дейді. Оның денсаулыққа пайдасы өте зор екен, енді бірі білсе, бірі білмей жатады. Мәселен, нәтижесінде жаңағы денсаулығымыз жақсарып, иммунитетіміз күшейіп, адамның зат алмасу процесі жақсарады екен. Сондықтан жүгері жеуді әдетке айналдырыңыздар. Қандай керемет, Назерке. Жүгері сатқанына қарағанда маған ерекше ұнап тұр. Кеш бастаған жоқсың ба? Әдетте жаз басталмай пісіп жетілетін жүгеріні
маған бір 4-5 күн табуға болады. Данияр, сіз кешігіп қалған сияқтысыз бұл орайда. Расымен де жыл 12 ай сұраныста жүгері, сондықтан қалай дәм күн көріңіздер? Өте дәмі, керемет. Қазір енді бізде ораза, кешкісін ауызашарда міндетті түрде ауыз кейіңіздер. Сол үшін айтып тұрмын, 4-5 Назерке маған бересің ау деймін. Мен міндетті түрде жүгерін аса қатты жақсы көремін. Мысалы, күншығыс елінде жүгеріні емдік қасиеті үшін пайдаланады екен. Яғни ағзасын тазарту мақсатында күрішпен қатар осы жүгеріні көп жаңағы жейді екен. Оның үстіне, құрметті көрермен, бұл жүгерінің балаларға және ересектерге де пайдасы ұшан теңіз, ол бауыр ауруларын емдейді екен және бауыр ауруларын болдырмайды. Сүйекті қатайтып, иммунитетті нығайтады. Және ең бастысы, әріптестер, бүгін осы жүгерінің туған күні. Міне, Данияр, сіздің сауалыңызға жауап. Неліктен бүгін мен жүгері сатып, жүгерді пісіріп әкелді дейсіз. Міне, бүгін осы пайдасы мол көптің сүйікті асы жүгерінің туған күні екен. Иә, ол күн қайдан бастау алғанын біз білмейміз, неге туған күн аталғанын. Дегенмен, дәл осындай деректерді естідік, ендігіде сіздер де біліп жүресіздер. Пайда болған күні, мүмкін жүгері тағамдарына патент алған күні, мүмкін сондай бір дүниеге тұспа-тұсып келіп тұрған шығар. Бүгін өмірге келген барлық туған күн иелерін бүгінгі жеке мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз және келесі әнді құрметті көрермендер өздеріңізге табыс етеміз. Бұл шыға бастады, тамаша. Иә, ауызашарда міндетті түрде осы жүгерімен. Жүрегімнің әмірінен асалмадым әлі білем. Саябақта сырласып тұрдық біздер айлы түннің жарығымен. Саябақта сырласып тұрдық біздер айлы түннің жарығымен.
Ал енді қымбатты көрермендер, бүгін туған күн иесі, мемлекет және қоғам қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Оразалин ағамыз. Бүгін біздің студиямызда. Аға, қош келдіңіз. Қайырлы таң, аға. Ұлттық арна ұжымының атынан, Таң Шолпанның атынан сізді шын жүректен құттықтаймыз. Туған күніңіз құтты болсын. Рахмет. Сізге ең бастысы туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз, аға. Жайғассаңыз, сізге ең бастысы мықты денсаулық тілейміз. Арамызда әлі де ұзақ жылдар осылай, осы қалпыңыздан танбай жүре беріңіз дейміз. Иә, Нұрлан аға, 70 жас пен 71 жастың қандай да бір айырмашылығы бар ма екен? Өзі уақыт деген бір күнде кейде айырмашылық беріп отырады. Ал бір жыл деген бір адамның өмірінен шыққан кезде бұл кәдімгідей үлкен кезең. Бір жылдың ішінде менің өмірімде де қоғамда да толып жатқан өзгерістер болды, бірақ жалпы биологиялық генетикалық тұрғыда алған кезде, психологиялық жағдайда алған кезде бұл екі жастың арасында айырма жоқ секілді болып көрінеді. Ал ойлау, ой қорыту жүйесі жағдайын алғанда енді Аллаға шүкіршілік айтамыз. Біз бір табан Құдайға жақындап келе жатқан ұрпақтың өкіліміз. Құдайды ұмытып барып, Құдайды қайта тапқан буынның өкілдеріміз. Сондықтан Алланың барекетіне, Тәңірдің барекетіне көзі жете түскен жасқа келіп отырмыз. Кеше ғана анау қарап отырса, құрымжыде болып отқан топан су қандай қасірет. Бүкіл 10 этаждың соған дейін көтеріліп кеткен су, Құдай сондай су апатынан, жер апатынан, жел апатынан Алла елімізді, жерімізді сақтасын дейік, жалпы адамзат баласына игілік тілейтін жасқа келдік қой. Әмин. Я айтқаныңыз келсін, расында да әлемді, біздің еліміздің халқын, азаматтарын түрлі бәле жаладан сақтасын дейміз. Тілегіңізге қосыламыз. Аға, енді туған күн әр адам үшін өткеніне бір сағынышпен қарап, ой елегінен өткізіп, бір есеп беретін күн. Осы күнді сіз қалай мерекелейсіз? Жалпы бұл күні кімдерді еске аласыз? Қалай өткізесіз бұл күнді? Отбасымды отырып қарсы аламын. Жарым, балаларым, немерелерім солардың ортасында отырып, бұл дүниеден бақиға баяғыда аттанып кеткен ата-анамыз еске түседі, әкем, шешем еске түседі. Менің осы Құдайдан кейінгі жер басып жүруіме бірден бір себеп болған жаратушы иелеріміз ғой, ата мен ана. Сол кісілер, содан кейін менің кім жалпы қалыптасуыма әсері ықпалы болған аталарым, бабаларым, әжелерім еске түседі. Әсіресе мен бір екі, мен үшін аса қасиетті екі адам, біреуі өмір дейтін бабамыз. Осы мен тілім үшін, ішкі діңгегім үшін күрескен өтте бір сезімтал бір шешеңсе 97-ге келіп қайтқан. Сол кісіні еске аламын. Балам өмір сүру үшін қарекет жасау керек деп отыратын. Өмір сүру үшін шегіне білу керек, ілгері жүру керек. Бұл 95-тегі кісінің айтқан сөзі еді. Екінші, менің осы ұлттық нарым сенімімен жас кезімді ықпал еткен, астыма арғаш ат мінгізіп, бәсіре малын атаған туған нағашым Нұрахмет еске аламын. Қара жорға дейтін өлегім көбінесе осы бәсіре мал болатын. Менің жас кезімде, бала кезімде қойды сол. Қайтардың алдында алғаш атқа тақымды тигізген, мені тәрбиелеген. Мен осы дұрыстай адамдар. Ал енді кейінгі үлкен өмірге араласқан кезде ұстаздар болды, достар болды. Енді әдебиет дейтін үлкен ұлы майданға келгелі мен өзі әуезімді көрген, соңғы сапарға аттандырған өз қатарымдың ішіндегі жалғыз адам секілді болып елестеймін. Өйткені 61-ші жылы біз көбінесе 13-14 жастағы, 15 жастағы балалар ғой. Алматыға әлі келе қоймаған 61-ші жыл сол ең алғаш соңғы сапарға аттандырып әуезов театрынан, Абай атындағы опера балет театрынан бақиға аттандырған кез есімде. Мен сондықтан жалпы әуезовті өзіме үлкен ұлы ұстаз санайтын адаммын. Әуезов, Абай, Махамбет, Жамбыл, бұндай ұғымдар біз үшін ерекше болып тұрады. Ал кейінгі есте қалған өзінің сабырлы
бір керемет мінезімен менің жадымда қалған кісілердің бірі. Кеште таныстық, 90 жылдардың орта тұсында, 94-93-те таныстық қойынды. Айтматов Шығыс Төреқұл дегенсі. Өте сабырлы, сирек қалыбы сондай кісі болатын. Сол кісінің бір ел туралы, елдік туралы айтатын сөздері, кейде бір пендешілікке түсіп қиналасың ғой. Сол кезде сол кісінің бір айтқан сөзі жадымда тұрады. Бір үлкен өзінің президенті бар, басқа жұрты бар, солардың ортасында отырып, бір басында үлкен ауыр жағдай болып, қарындасы қайтып, соған көңіл айтып отқан кезде сол куәсі болып едік. Сонда ел қалай деп сұраған есімде. Брюссельден келген адам, қасымда Қазақстаннан біз екен Зейнолла Қабдолов ағамыз бар, екеміз отырмыз. Президентінен сұрады, ақай бол кезде. Ел қалай деп, ел жақсы, осылай төрттік одақты құрып жатырмыз, шығысаға деді. Әй, дұрыс екен, ошыл деп сөйтті. Осыларың дұрыс, жағы ел үшін сайтанмен деп тілдесу керек деді. Елді сақтап қалу үшін, елдікті сақтап қалу. Менің ойымша, мынау тәуелсіздік жолына түскен кез келген қазақ азаматының қазіргі, кез келген жалпы азаттықтан сайтын жұмыр бас пенденің қай-қайсында болмасын осы үлгі болатын бір сабақ секілді құлағымда, жүрегімнің тұсында қалып қойған сөз өзі. Біз кейде қызметтің бабында пендешілік жасап атамыз. Кейде жағы бір азды көп жетпей жатқан дүниелерді ойлап, соған қырық пышақ болып жатамыз. Ал елің болса, отаның болса, еліңнің бүтіндігі болса, одан кейін қасиет нәрсе жоқ. Отан үшін алысып, қанша шәйіт болып кеткен адамдар бар. Отанның бүтіндігін сақтау үшін, отаны жоқ, отаны аңсап өткен қаншама жағы марғасқалар болды өтті өмірден. Қазір де болып жатыр ғой мысалы енді. Сондықтан еліміздің бар екенінде, отанымыздың бар екенінде шүкіршілік жасап отыруымыз керек. Міне менің осындай бір жағы қазіргі Астана қаласының 20 жылдығын атап жатырмыз ғой. Біз 20 жыл бұрын, 25 жыл бұрын Сарыарқаның төсінде осындай ұлы қаламыз болады, елордамыз болады, тәуелсіз қазақ елінің жағы бүтіндігі айдай елімге жария болады деп ойладық па? Ойлаған жоқпыз. Аллаға шүкіршілік айту керек. Шүкір. Елдің арқасында, елді оң жолға бастай білген елбасының сол өзінің сара әрекеттерінің арқасында, мұны осы азаматтардың арқасында қазақтың қазіргі жаңа қаласы, Астанасы, елордасы өмірге келді. Бұл көкірегімізде тұмар қылып ұстайтын ұғымдардың бірі. Біз жай ғана тойлау үшін емес, елдіктің амандығын ойлау үшін, ұлттың бүтіндігін ойлау үшін осы қала қалай болды, басы неден басталып өтті дейтін сөзді бүгінгі жас ұрпақ ойлайды деп ойлаймын өзі. Сондықтан біз туған күннің үстінде отырып, осындай бізбен бірге дүниеге бірге туған ұғымдарды қастерлеуіміз керек. Астананың дүниеге келуде, азаттықтың бізге қайтып оралуыда, мемлекеттік тұтастығымыздың келуде, осының бәрі сондай қасиетті, қадірлі дүниелер ғой. Міне, отбасынан басталған ұғым, отан дейтін киелі ұғым осылай жалғасып жатады. Туған күн онсыз болмайды деп ойлаймын мен. Иә, аға, өзіңіз айтып жатырсыз, елдің қамы, бүгінгі таңда мына елдің амандығы басты ойлайтын дүнием деп. Енді осы елдің темірқазығы, Астананың 20 жылдығы туралы әңгіме қозғап жатырмыз. Ұлы көштің арасында сіз де болдыңыз. Алатау баурайындағы қаладан әрі туып өскен жеріңіз Алматы облысы. Астанаға ең алғаш осы қадам басқан сәттерді де мүмкін еске түсіре отырармыз, аға. Ол қай кезең еді? Ауа райы қалай еді? Жалпы, ол енді айтатын жоқ, қазіргі тәуелсіздіктің алтын қазығы секілді болған елорда өмірге келердің алдында біз соңғы мына адырап, күйреп, қирап бара жатқан Кеңестер одағы дейтін империяның соңғы президентінің арқадағы бес облыс, бұл шындап бүгінгізде Ресейдің жері деген сөзін сол 91 жылы қараша 90-ның бірінде айтқан есімізде. Онда біз 12-ші
жоғары кеңестің депутатымыз, сонда арқамызда аяз қауып өткендей болып еді. Оның алдында тамыз оқиғасы болды. Міне осындай қиын-қиын оқиғалардың ішінен кәдімгі шыққан ұрпақ, біз үлкен дайындықпен келдік жалпы. Азаттық үшін алысқан ұрпақпыз, тәуелсіздік үшін тұрысқан ұрпақпыз. Ал енді бүгін біз шындап келген кезде тәуелсіздікке қол жеткіздік. Сол үшін күресе білдік деп ойлаймын. Оның толып жатқан жағы критерийлердің бәрін қамтамасыз етуге тер төккен секілдіміз бір адамдай. Ал енді Астана, міне сол үлкен жеңістеріміздің ішіндегі ең ұлы жеңісіміз осы Астана. Астана өзіміздің ұлттық сипатымызды, Астана өзіміздің ұлттық қазықпамыздың беріктігін дәлелдеген ұғым. Соның ішінде болғаныма мен өзі бақытты сезінетін жандардың бірімін өзімді. Арқаның ақтүтек бораны есімізде. Алғашқы президенттің қасына ілесіп осында түгел келіп жатқан жігіттердің кешегі бес аймақтың ішіндегі Хрущевтің кезінде Целиноград деп жасап, мынаның бәрі болашақта орыс мемлекетінің бір бөлшегі болады деген мақсатта жасалған нәрсе ғой бұл өзі. Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың кезінде, мынау Жұмабек Тәшеновтің кезінде бұл жерге кімдер қалай көз салмады. Соның бәрін қайтадан геосаяси жатұтастығымызды бекітіп отырып, осы азат елдің астанасының осы жерге келуі бұл енді біздің ерекше жағдайымыз. Мен сондықтан не деп айтамын, бұл халыққа, ұрпаққа айтатын сөзіміз, осындай қастерлі, қасиетті сөздерді біз жадымызды ұстауымыз керек. Оған тек тарихтың ғана өтіп баратқан көзімен емес, жүректің көзімен, ойдың, сананың көзімен, ұлтты сақтаудың, менің ойымда, мысалы, мемлекетті сақтаудың бір үш критерийі бар. Тіл, дін, жер. Осы үшеуі аман болса, ел аман болады. Сондықтан мынау бізге бүгінгі ұрпаққа енді сақтау үшін күресу керек азаттықты, тәуелсіздікті. Орнату үшін күресу барда енді жеңіске масайрап жүре беруге болмайды. Енді оны бекіту, соны мәңгілік ету жағы, қазіргі мәңгілік ел деп отырмыз ғой. Сол үшін күресу керек деп ойлаймын мен. Осы енді айтатын сөз. Аға, сонымен қатар бүгін енді студияға келіп, осы туған күнде өзіңізден енді бір қонақ кәдесті сұрағымыз келіп отыр енді. Мен өзі бір соңғы шыққан кітаптардың бірі мынау Тәңірмен тілдесу дейтін кітап. Тәңірмен тілдесу дейтін бұл енді біз шынында да екі дүниенің бар екеніне жанымыз, жүрегіміз сене бастаған ұрпақтың өкіліміз ғой. Екі дүние бар, жаратушы бар, жер бар, көк бар, құдірет дейтін ұғым бар. Міне мына кітап бастан аяқ сол Тәңірмен тілдесу дейді. Менің 70-ке келіп қалған адамның мына дүние туралы ойлары. Соның ішінде бір өлеңді оқып берейін онда. Қанағат шыра, Тәңірмен тілдесу. Артық бір қимыл, көрсете көрме ісімнен, артық бір дыбыс шығарта көрме тісімнен. Жүрісім осы, тұрысым осы, Тәңірім қабыл алғайсың, қанағат деймін ішімнен. Қанағат деймін. Жақсы жаманды көргенім үшін қанағат, жарық қаламды бергенің үшін қанағат, сыйластарыма сыйғаным үшін, қимастарыңды қиғаның үшін қанағат. Дүние күллі кеудеме келіп қонғандай, жұлдыз жамырап аспанда, айым толғандай, жүрек шырылдап байдағы құсым қанағат дейді, қанағат. Өмірдің нәрін жиғаным үшін, бойыма сезім құйғаның үшін қанағат. Қанағат деймін ішімнен, түздегім үшін, үйдегім үшін, өртіне жырдың күйгенім үшін, ұрпақ пен ұлтты сүйгенім үшін, сәуірім үшін, көктемде гүлін үздірген дәуірім үшін, айдында еркін жүздірген қанағат. Қанағат деймін ішімнен, көзілмеу үшін, ісімнен, безінбеу үшін, түсімнен, айыра көрме күшімнен, артық бір дыбыс шығарта көрме тісімнен. Қанағат, қанағат деймін ішімнен, жүрісім осы
тұрысым осы қолдай көр қолда. Төрдегі күшім өлең боп өрген өрдегі құсым, жұлқынатындай, бұлқынатындай тамырым қанағат деймін. Көргенім үшін қанағат деймін, бергенің үшін тәңірім. Көп рахмет аға. Расында да қанағат деген қасиетті ұғымды ойымызға қайта оралтып, сол бір сезімге шақырғаныңыз үшін алғыс айтамыз. Бүгін туған күніңіз құтты болсын деп, сізді құттықтау мәртебесіне ие болғанымызға сізге алғыс айтамыз. Студиямызға келгеніңізге рахмет. Деніңіз сау болсын. Отбасыңызға береке тілейміз. Ұзақ ғұмыр тілейміз аға. Рахмет. Нұрлан Оразалин ағамыз бүгін біздің студиямызда қонақта болды. Ал қымбатты көрермендер, дәл қазір бізде шағын жарнама, одан кейін ұлттық арна эфирінде қайта жүздесеміз. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таң Шолпан, арнамызға енді ғана қосылған көрермен болса таң нұрлы болсын дейміз. Біз әдеттегідей көтеріңкі көңіл күй сыйлауға дайынбыз. Әріптестер, сенің жаңа қырың мемлекеттік челленджінде басталғанына бір аптадан астам уақыт өтті. Осы уақыт ішінде көрсеткіш жаман емес. Иә, дұрыс айтасыз, Данияр. Еліміздің әр тарабында бұқаралық сипат алған челленджге қатысушылар қатары күн санап артып келеді. Белгілі спортшылар, қоғам қайраткерлері, жастар, біздің замандастарымыз бәрі-бәрі белсенділік танытып, аталған акцияны қолдауда. Иә, қолдаушылардың қатарында біз де бармыз. Таң Шолпан бағдарламасы бұл науқанға белсенді атсалысуда. Күн сайын біздің ұжым қызықты тосын сыйлар жасап, ұсынып жүр. Ал біздің Алматыдағы ұжымымыз бүгін ерекше қызық әзірлепті. Ендеше тамашалауға шақырамыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен, Таң Шолпанның Алматы студиясының журналистері сенің жаңа қырың жобасына атсалысып, Медеудегі 841 баспалдақпен жоғары көтерілмек. Ендеше кеттік. Жалпы жаяу жүру, баспалдақпен көтерілу, тыныс алу жолдарымен өкпеге пайдалы екен, бәріміз білеміз. Дененің ылғи қимыл қозғалыста болуы қан айналым жолдарын жақсартып, бұлшық етті қатайтады. Бізге баспалдақты бағындыру аса қиындық тудырған жоқ. Шамамен 11 минутта көтерілдік. Сіздерді де осы жобаға атсалысуға шақырамыз.
Бәрекелді. Бәрекелді. Айбек мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Төрлетіңіз. Қош келдіңіз, төрге шығыңыз. Таңшолпанның төрінде. Қайырлы таң. Мінекей, мұнда жайғасыңыз. Бүгін сізді жүргізушілер қатарына қосып алып отырмыз, байқасаңыз. Төрге шығыңыз. Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Айбек Бекбосын мырза бүгін студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Айбек мырза, бүгін Таңшолпанның көрермендерін, жалпы қазақ елін сау кесеріңізбен қуантып жатырсыз. Бұл композиция шығу тарихына, авторына тоқталып, өзіңіз айтып өтсеңіз. Дұрыс айтасыз, жаңа туындымды. Мен осы ұлттық арна, ұлттық өнерді ұлықтайды деп өзім үнемі айтып жүрмін. Шынымен де Тарбағатай бүткіл қазақ елінің қорғаны болған Тарбағатай тауына өзім шығардым. Яғни ел ағаларының айтуы бойынша үлкен азаматтар, үлкен кісілер Қабанбай, Қаракерей Қабанбайдың топырағына, тауына, еліне, жұртына шығару саған үлкен міндет және де сын деді. Әрине. Десеңіз, қазақтың күйі тек қана сұлу қызға ғана шықпайды, сондықтан батырларға да ғана шығады. Батырларға да шығады. Сондықтан Қаракерей Қабанбайға жаңа байқасаңыздар сағасында төкпелеттік. Ондағы айтқым келгені Қабанбайдың шайқасын көрсеткім келген, енді көрсете алдық па, көрсете алмадық па, халық өзі сынай жатар. Сондықтан байқасаңыздар, шертпегі өте мұңды күй, қазақтың кез келген даласында да тауында да өзіндік мұңы бар. Сондықтан да мұңды да көрсете білдік, батырдың шайқасын да көрсете білдік деген ойдамыз енді. Мінекей бүгін барша қазаққа сіздердің эфирларыңыз арқылы сауын кесіп жатырмыз. Көп рахмет. Айбек мырза, арасында халықтың бір өкілі ретінде айтайын, жеткізе алдыңыз жетер жеріне. Енді көрермендер, ұлттық арнаның көрермені өз бағасын бере жатар алдағы уақытта. Жалпы сіздің шығармашылығыңызға келсек, күйлеріңіздің тақырыптары көбінесе тарихи тақырыптар, жаңа өзіңіз айтып жатқандай махаббат тақырыбында ғана шығармалар шықпайды дегеннен шығады ғой. Саржал, мәңгілік, айбарыс, кез келген күйіңізді алсақ, өзіндік бір тарихы, өзіндік ерекшелігі бар және тарихи тақырыптарға қызығатыныңыз білінеді. Ненің себебіне? Ол себеп болғанда әр адамды, әр өнер адамын бағыт-бағдар беріп отыратын, жол сілтеп отыратын адамдар болады. Мысалы үшін менің бағыт-бағдар беретін адамым академик профессор, тарих ғылымдарының докторы, Евразия ұлттық университетінің ректоры Сыдық Ерлан Бәкташұлы. Одан кейін өзімнің ұстазым, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Серік Рамазанұлы. Ол кісілер бағыт-бағдар беріп отырады. Одан кейін жаңағы күйді шығарғаннан кейін мен атқа өте сақпын. Атты мен қоймаймын. Мен бірден айтамын, маған әрине бағыт-бағдар береді осындай салаға, осындай батырға, осындай тауға деген сияқты. Мысалы үшін елбасы толғауын шығардым. Елбасы толғауын шығарғанда да үлкен азаматтар шақырып алып, Айбек осындай мемлекетте тұрып жатырмыз. Бүткіл ата-бабамыздың аңсаған осындай армандаған тәуелсіздігі. 25 жылдығымыз болды мысалы үшін, осындай домбыраңды алып ап халыққа концерт беріп жүрген осы мемлекеттің арқасы, елбасының арқасы. Сондықтан да елбасына арнап күйін шығардым, сағынышқа өте толы, бірақ атын жаңағы өздеріңіз қойсаңыздар, өйткені ат деген өте сақ болу керек атқа, күйдің атына. Атына заты да сай болу керек. Сондықтан Тарбағатай деп, бір ауыз сөзбен Тарбағатай деп қоя салдық. Жаңағыдай өзіңіз айтып жатқандай бір сөзден бір сөзге ауып кетіп жатырмын. Бағыт-бағдар беретін ағаларымыз, үлкен академиктарымыз, еңбек сіңірген қайраткері Серік Рамазанұлы, сол кісілердің бағыт-бағдарымен шыққан дүние. Мен мына жерде күйдің тұсауын кесіп жарқырап отырғанмен бұл күйдің артында қаншама адам бар. Айбек, қазіргідей жаһандану, әлеуметтік желі дамыған заманда осы қазақтың төл өнерін, саф өнерін насихаттап жүрген өзіңе мыңда бір алғыс. Енді бағанан бері домбыраны қойғаннан мен көзім домбыраға түсіп отыр. Арнайы бұрайтын бұрандалары бар екен. Жалпы домбыраның ерекшелігіне мен тоқталғым келеді. Көрсек бола ма? Бұл домбыра жаңағы айтып кеттіңіз ғой, қазір дамың заманы. Көрсетуге болады, иә? Әрине. Егер мүмкіндік болса, құрметті режиссер мырзалар, мынаны жақынырақ көрсетсеңіздер мені. Артында әне радио микрофон. Бұл енді бір инновациялық жоба сияқты бір жағынан қарасаң. Жоқ, ол... Несі ерекшелік? Бұны көбісі түсінбей жатады. Электронный домбыра деп жатады. Бұл электронный домбыра емес. Көрдіңіз ба? Кез келген жерде мысалға беретініз. Айбектің өзіне беріп көрсетсек. Мысал үшін, кез келген жерде бұны электронный домбыра деп жатады. Электронный домбыра емес. Бұл кәдімгі домбыра. Ал мынау қандай дүние?
Ол кез келген жерде микрофон қоямыз ғой. Микрофон қоямыз. Кез келген жерде микрофон шынуы жетпей қалады. Радио микрофондардың батарейкасы слабый болады. Түрлі жағдайлар болып жатады. Стойкадан құлақ кетеді, түрлі жағдайлар болып жатады. Сондықтан өз өзіңе сенімді болу үшін. Дыбыс зорайтқыш. Болды, соны саны. Ал мына домбыраны жасаған шебер кім? Шебері Қазақстанға белгілі шебер Ердос деген досымыз. Дос ағамыз. Жаңағы сахнада жүрген майталмандардың бәрі соның домбырасын жаңағы ұстайды. Мақпал апамыз Жүнісова, Мейрамбек ағамыз 5%, жаңағы Асылбек ағамыз Еңсетов. Шебердің ісі ортақ деп жатады. Айбек мырза, енді бүгін студиямызға келіп, Таңшолпанды таңдап, оның үстіне еліміздегі бастарына өзіңіз айтпақшы, тұсаукесер өткізген сізге алғыс айтамыз. Күніңіз сәтті өтсін. Құрметті көрермен қауым, біздің студиямызда Айбек Бекбосын, баршаңызға қайырлы таң тілейміз, күндеріңіз сәтті өтсін, аман болыңыздар. Сау болыңыздар. Әр шаңыраққа бақ келсін және ол баянды болсын. Сау болыңыздар. Алда хит Қазақстан. Рахмет.